Копабаева. Копабаева Арайлым Айтбаевна. Философия докторы, PhD, орман ресурстары және орман шаруашылығы кафедрасының аға оқытушы. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ аграрлық университетінің. Сейтбаева Гүлдара Тоқбергеновна. Онлайн қатысып отырмын. Биология ғылымының докторы. Ботаника Жефитоиндустрия институтының бас директоры. Мухаммадиев Нұржан Серіканұлы, биология ғылымының кандидаты. Жиенбаев атындағы Қазақ өсімдік қорғау және карантин зерттеу институтының өсімдік биология әдістеп қорғау бөлімінің басшысы. Және Шораев Ерік Жарқасынұлы, биология ғылымының кандидаты, PhD, өнеркәсіптік биология жеке шаруасы серіктесінің директоры. Бекітілген ресми резиденттермен таныстырып қояйын, осында отыр. Боранбаев Жұмағұл Танатханович, ол кісі онлайн отыр. Ауыл шаруашылығы ғылымының кандидаты, орман ресурстары және орман шаруашылығы кафедрасының меңгерушісі. Сейфуллин атындағы Қазақ аграрлық университеті. Тебепаев Аманжол Ержанович, ауыл шаруашылығы ғылымының кандидаты. Кондрат тәжірибе көрсететін орман питомнигі. Жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің басқарма төрағасы. Дистанция кеңесін бар мүшелерімен таныстырдым. Олай көрмесеңдер, енді әжан көрсетіп бірімен жеке таныстырып жатамыз. Дистат кеңесінің жұмысын бастауға ұсыныс бар. Соған дауыс беруге сұраймыз. Құрметті, дауыс бастайық кеңесінің. Кімдерде онлайнда, қатысқандарда дауыс беріңіз. Бір ауыздан бекітілді, да? Құрметті дистанция кеңесінің мүшелері, бүгінгі кеңес мәжілісінің күн тәртібінде 6D 08 0 700 орман ресурстары және орман шаруашылығы мамандығы бойынша философия докторы PhD дәрежесін алуға ұсынылған Әділбаева Жанера Бекенқызының елі Алатаудағы орман алқаптарының жағдайын талдау және олардың алуан түрлілігін ұлғайту бойынша ұсыныстарды әзірлеу бойынша тақырып диссертация жұмысын қорғайды. Диссертация Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінде су, жер және орман ресурстары факультетінің орман ресурстары аңшылықтану және балық шаруашылығы кафедрасында орындалған. Диссертация қорғауға алғаш рет ұсынып отыр. Сіздің қолдауыңызда доктор диссертациясы, диссертацияның аңдатпасы қолыңызда бар бәріңізде, соны танысуға болады. Отандық ғылыми кеңесшілері, осы жұмысты дайындауға көмектескен адамдар, бұл айтқанда Абаева Құрмакүл Төртайына, эконом ғылымының докторы, Қазақ ұлттық аграрлық университеті зерттеу су, жер және орман ресурстары факультетінің орман ресурстары аңшылықтану және балық шаруашылығы кафедрасының профессоры. Және Майсупова Бағила Жүзбайына, ауыл шаруашылығы кандидаты, профессор. Қазақ ғылыми зерттеу институты, орман шаруашылығы ғылыми зерттеу институты жұмыс істедім. Шетелдік ғылыми кеңесшісі Людак Сисак, чек жартсану ғалымдары университетінің профессоры. Диссертация жұмыс Қазақ республика білім ғылым министрлігін ғылым комитетінің гранттық қаржыларының ғылыми жобасының Қазақстанның орман экологияларын тиімді пайдалану мақсатында сақтаудың және тәсілдерін құру және
колдандастырылган бийимдөө багытында Казакстан аймакта боюнча аймактар боюнча негизги орман түзүүчү түрлөрүн көрсөт материалдарын жеделдетип өсүрүүдүн технология бийимдөө аясында орундалган. Курметтүү дискуссия мүчөлөрү, мына баарлык неме таарыштырдым, энди кеңеш мүчөлөрү баштап уруксат этиңдер. Ошо боюнча эң алгачкы биз ошо диссертациянын ушунган биздин диссертанттын неме тааныштыруу маалыматтар менен тааныштырылган Гүлшат Жумабаевна Анарбекова окуп береди сизге. Кайырлуу күн, курметтүү диссертациялык кеңеш мүчөлөрү жана катышуучулар. Билим жана гылым саласындагы сапаны камтамасыз этүү комитетинин гылымий дарежелер берүү эрежесине жана диссертациялык кеңеш жумушу тууралуу эрежеге сайкес докторант Адилбаева Жанира Бекен кызы диссертациялык кеңешке келесидей кужаттар өткүздү. Биринчи, жеке куалигинин көчүрмөсү. Экинчи, докторант тууралуу маалыматтар. Үчүнчү, докторанттын окуу оруну боюнча кадр кызметі растаған жеке іс парағы. Төртінші, жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі білім туралы дипломдардың және оларға қосымшылардың көшірмелері. Бесінші, докторантураның кәсіптік оқу бағдарламасын игеру туралы транскриптің көшірмесі. Алтыншы, диссертация тақырыбын және ғылыми кеңесшілерді бекіту туралы хаттаманың бұйрықтың көшірмелері. Жетінші, қорғауға жіберілгені туралы бұйрықтың көшірмесі. Сегізінші, қатты мұқабада және электронды тасымалдағышта диссертация. Тоғызыншы, диссертация тақырыбы бойынша ғылыми жарияланымдардың тізімі және көшірмелері. Диссертациялық жұмыстың негізгі қағидалары және нәтижелері бойынша 17 мақала жарияланды. Оның ішінде Scopus базасына енген журналдарда біреу, Каксон басылымдарында 4-теу, халықаралық конференцияларда 8. Келесі, Web of Science немесе Scopus базасына енген басылымдарда мақаласы бар екендігін растайтын анықтама. 11-ші, андатпа 3 тілде, қазақ, орыс, ағылшын. 12-ші, диссертация орындалған кафедраның кеңейтілген отырысының 10 қорытындысы және қорғауға ұсынысы бар хаттаманың көшірмесі. 13-ші, докторанттың ректордың атына диссертациялық кеңесті таңдау туралы өтініші. 14-ші, диссертацияны қорғауға қабылдау туралы диссертациялық кеңестің хаттамасы. 15-ші, ұлттық мемлекеттік ғылыми техникалық сараптама орталығы докторанттың авторы мен дерек көзіне сілтеме жасалмаған бөтен материалды пайдаланбағандығын растайтын анықтама. 16-ші, этикалық комиссия қорытындысы. 17-ші, жұмыс орны бойынша расталған ғылыми кеңесшілердің пікірлері. 18-ші, жұмыс орны бойынша расталған екі ресми рецензенттердің пікірлері. Докторант ұсынған құжаттар әзірленуінен мазмұны бойынша диссертациялық кеңестің талаптарына сәйкес келеді. Докторанттың жеке іс парағымен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Қарсы емессіздер ме? Жеке іс парағымен. Адилбаева Жанира Бекенқызы 1978 жылы мамырда Алматы облысы Кеген ауданы Сата ауылында дүниеге келген. 1995 жылы Түркебаев атындағы орта мектебін тәмамдады. 1995 жылы Қазақ бас сәулет құрылыс академиясына түсіп, 2005 жылы Қазақ бас сәулет құрылыс академиясының ағаш өндеу технологиясы мамандығын аяқтап, 2003 жылдың қыркүйек айынан бастап, Қазақ ұлттық аграрлық университетінің су, жер және орман ресурстары факультетінің орман ресурстары аңшылықтану және балық шаруашылығы кафедрасына ассистент болып қабылданды. 2018-19 жылдары аралығында бала күту демалысында болған. 2013-2015 жылдары аралығында орман ресурстары және аңшылықтану кафедрасына 6М
08-07-00 орман ресурстары және орман шаруашылығы мамандығы бойынша магистратура тәмамдап, 2015 жылы Қазақ ұлттық аграрлық университетінің 6D-08-07-00 орман ресурстары және орман шаруашылығы мамандығы бойынша докторантураға түсіп, 2019 жылы аяқтады. 2019 жылы су, жер және орман ресурстары факультетінің орман ресурстары аңшылықтану және балық шаруашылық кафедрасында аға оқытушы болып қызмет атқарады. Қазіргі күнде тұрмыс құрған бір қыз бір ұлы бар. Сұрақтарыңыз бар ма? Егер де сұрақтарыңыз осы докторанттың қағазы бойынша сұрақтар жоқ болса, онда диссертациялық негізгі мазмұнын баяндауға докторанттың өзін шақырамыз. 20 минут уақыт беріледі. Құрметті докторант, біздің уақытымыз шектеліп, біз сыйлаңыз 20 минутта сұрақ. Айтып отырамын. Аз ғой. Ал басқа да. Сәлеметсіздер, мен бүгін сіздерге реал атауына микрофон. Айтып отырамын. Сәлеметсіздер ме, құрметті диссертациялық кеңес мүшелері. Менің бүгін сіздерге Іле Алатауындағы орман алқаптарының жағдайын талдау және олардың алуан түрлілігін ұлғайту бойынша ұсыныстарды әзірлеу атты тақырыбында докторлық диссертацияны ұсынбақпын. Менің ғылыми жетекшілерім Абаева Құрманкүл Төлеутайқызы, экономика ғылымдарының докторы, профессор, Қазақ ұлттық аграрлық университетінің орман ресурстары аңшылықтану және балық шаруашылық кафедрасының профессоры, және Майсупова Бағила Жылыспаевна ауыл шаруашылығы ғылымдарының кандидаты профессор. Шетелдік ғылыми жетекшім Людік Сизік чех жаратылыстану ғылымдарының университетінің профессоры. Бүгінгі тақырыбым өздігеріңізге белгілі ғылым мен орман шаруашылығы өндірісі дамуының қазіргі кезеңінде еліміздің өсімдіктер мен жануарлар дүниесі, гендік қорын сақтау, экологиялық, биологиялық қасиеттері жақсартылған жоғары өнім беретін екпелерді отырғызу мақсатында оларды көбейту мәселелері алдыңғы қатарға қойылып отыр. Менің диссертациялық жұмысымның тақырыбы осы аталған мәселелер төңірегінде Іле Алатауының жағдайында өсіп жатқан өсімдіктерді типологиялық экспедициялық зерттеулер жүргізіп, оларды түрлі әдістерді қолданып көбейту болып табылады. Диссертациялық жұмыстың өзектілігіне келетін болсақ, орман өсірушілердің алдына қойылған міндеттері ол орман шаруашылығын үздіксіз және сарқылмайтын орман пайдалануға біртіндеп көшіру, өнімділігін арттыру және олардың сапалық құрамын жақсарту қазіргі уақытта да өзектілігін жоғалтқан жоқ. Оларды шешудің бір жолы ормандарды жасанды жолмен қалпына келтіру, оның тиімділігі көшеттің сапасын тығыз байланысты, яғни оның биологиялық әулеттер мен физиологиялық жағдайлары екпелердің тіршілік ету деңгейі мен өсу қарқындылығына байланысты. Бұл өз кезегінде болашақ алқағаштардың өнімділігін олардың құрамы мен сапасын анықтайды. Сондықтан заманауи агротехникалық тәсілдерді қолдана отырып, көшеттің аудан бірлігіндегі шығымдылығын арттыру және агротехникасын жетілдіру маңызды болып саналады. Жұмыстың жаңалығына келетін болсақ, Қазақстанның оңтүстік шығысындағы дендрофлораның абориген және интродуцентін өсу мен дамуының жалпы биологиялық заңдылықтарын зерттеу, сол өсімдіктер генотиптерінің және олардың фенотиптік ерекшеліктері туралы ақпарат жинақтау, сондай-ақ экологиялық, биологиялық қасиеттері жоғары тұқым алу мақсатында неғұрлым бағалы түрлерді анықтау. Бұл зерттеулердің ғылыми жаңалығы шірең шыршасының тұқымдарын алғаш рет фитобацерин, гумика сияқты отандық өсіру тездететін стимуляторлары және сонымен бірге нематофаг саңырауқұлағы және корейлік дельтаспрей препараты технологиясын қолдану болып табылады. Сонымен қатар таңдалған құлқанды ағаш түрлерін вегетативті жолмен көбейту әдістемесін жетілдіру,
бұл зерттеу нәтижелері мемлекеттік орман қоры мен жеке фермерлік шаруашылықтардың жерлерін пайдалану тиімділігін арттыруға, экологиялық жағдайды жақсартуға мүмкіндік береді. Жұмыстың мақсаты. Іле Алатауындағы жағдайда өсетін ағаш түрлерінің жиынтығын көбейту, өсуді тездететін түрлі стимуляторларды қолдана отырып, олардың вегетативті және тұқыммен көбейу әдістемесін нақтылау. Осы аймақта өсетін өсімдіктердің генотиптік әртүрлігін сақтау және түрлі мақсаттарға бағытталған плантацияларды құру, неғұрлым құнды даналарды анықтау, көбейту және олардың гендік қорын сақтау. Жұмысының міндеті табиғи өсіп жатқан алқа ағаштар учаскелерінің экспедициялық типологиялық шолу жасау, Іле Алатауы жағдайында өсіп жатқан интродуцент өсімдіктердің қазіргі жағдайын анықтау, көбейту үшін олардың неғұрлым бағалы түрлерін таңдау. Өсімдіктердің өсуін тездететін стимуляторларды қолдана отырып, вегетативтік және тұқыммен көбейту әдістемесін жетілдіру. Зерттеу орны Іле Алатауының баурайында өсіп жатқан табиғи орман алқа ағаштары және Солдатсай шатқалындағы тәжірибелік орман тұқымбағы зерттелетін нысандар Іле Алатауы мемлекеттік ұлттық табиғи паркінің аумағына жатады. Ғылыми жұмыстың бағдарламасы 5 бағытта тұрады. Орманмен қамтитын алаңды анықтау, оларға типологиялық зерттеу жүргізу бірінші бағдарлама. Екіншісі, Іле Алатауы жағдайында өсіп жатқан табиғи алқа ағаштардың және интродуцент өсімдіктердің қазіргі жағдайын экспедициялық тұрғыда зерттеу, көбейту үшін олардың неғұрлым бағалы түрлерін анықтау. Үшінші, Іле Алатауы аймағында ағаш өсімдіктердің бағалы түрлерін жерсіндіру және селекциялық сынау. Таңдалып алынған ағаштарды түр ерекшеліктеріне сәйкес вегетативтік жолмен көбейту әдістемесін жетілдіру. Өсуді тездесетін стимуляторларды қолдана отырып, негізгі орман құрайтын шиыр шыршасы тұқымымен көбейту әдістемесін жетілдіру. Сұрағымыздың бірінші бағдарламаның бірінші сұрағы бойынша зерттеу орманды шалғынды белдеу шекарасында жүргізілді. Яғни абсолюттік теңіз деңгейі биіктігінен осы 5 сұрақ бойынша абсолютті теңіз деңгейі биіктігіне 1400-1900 метр биіктік аралығында, оның ішінде 1600-1900 метр бұл орманды белдеу, 1400-1600 метр жеміс ағаштарын орналасқан белдеу, және 1900-2400 метр аралығы орташа белдеуге жатады. 2400-2800 метргі биіктік ол жоғарғы белдеуге болады. Биіктік климаттық белдеулер шекарасында жер бедерімен қалыптасқан мекенде орындары бойынша өсімдік қауымдастықтың геоботаникалық сипаттамасы көлемі 0,4 гектарда алаңдарды жүргізілді. Өсімдік шамылғысы Алехиннің әдістемелік нұсқаулары бойынша зерттелді. Бағдарламаның екінші сұрағы бойынша зерттеу барысында Гурский өсімдіктердің зақымдану дәрежесін анықтайтын әдістемесі мен Огородниковтың өсімдіктерді суықтан шыдамдылығы анықтайтын 6 балдық шкаласы және аязға төзімділігін анықтайтын 3 балдық шкаласы қолданылды. Алғашқы селекциялық сынақ Іле Алатауындағы ағаштардың тұрақты сыртқы пішіні сау нысандарын анықтау арқылы жүргізілді.
зерттеу әдістемесінің үшінші сұрағы бойынша қылқанды және жапырақты ағаш өсімдіктерінің маусымдық даму динамикасы сипатталатын үш жыл қатарынан, яғни 2018 бен 2020 жылдары аралығында фенологиялық бақылаулар Салдация шатқалының 19-шы және 39-шы кварталдарында жүргізілді. Бағдарламаның 4-ші сұрағы бойынша зерттеу жұмыстары кезінде вегетативті жолмен өсіру жалпы қабылданған технология бойынша жүргізілді. Әлемшелер шілде айының 2-ші немесе 3-ші оңтүстігінде теңіз деңгейінен 1500 метр биіктікте Салдация және кіші Алматы шатқалдарынан жиналды. Және оларды отырғызу, күту, бақылау жұмыстары жылжайда жүргізілді. Әлемшелерді тамырландыру бойынша тәжірибелер тікенекті шырша, европалық шырша және шырен шыршаларынан түрлерімен жүргізілді. Сыналатын шырша түрлерінің әлемшелерін тамырландыру үшін өсуді тездететін стимуляторлар, яғни карнивин, карнироз, ККМ-1 және циркон препараттары қолданылды. Зерттеу әдістемесі бағдарламаның 5-ші сұрағы бойынша Тянь-Шан тауының негізгі орман түзуші ағашы болып саналатын шырен шыршасының тұқымын түрлі стимуляторлармен гумика, фитобацерин, нематофагтық саңырау құлақ, корейлік дельтаспрей препаратымен жылжайда сосын ашық грунтта егіп сынау жұмыстары жүргізілді. Гумика ертіндісінің 1,5 шай қасығын 200 грамм шыршаның тұқымына араластырып, жарты сағаттан кейін негізгі схема бойынша себілді. Фитобацеринның 4 мл ертіндісін 320 мл сумен араластырып, 200 грамм шырша тұқымын бір күп сеуіп, 4 сағатқа көлеңкеде ұстады. Содан кейін алдыңға айтылған схемалар бойынша себілді. Нематофагтық саңырауқұлақтың 350 грамм құрғақ биопрепаратын 200 грамм шыршаның тұқымына жақсылап араластырып, тереңдігі 1 сантиметр болатында етіп, алдында қабылданған схема бойынша олар да себілді. Корейлік дельтаспрей тыңайтқышы 1 граммы 2 литр суға араластырып, жаз айларында бірнеше мәрте тамырдан және тамырдан тыс қоректендіру жүргізілді. Зерттеу нәтижелері бірінші кестеде біздің типологиялық зерттеулеріміз қоршаған ортаның ерекшеліктері, өсімдіктердің ерекшеліктеріне көрініс табады. Бұл өсімдік жамылғысы тіршілік ету ортасының ең жақсы көрсеткіші болып табылады. Өсімдік белгілері және топырақ геологиялық белгілері бірлесіп пайдалану, типологиялық бірлесіп экологиялық біртектілігін әртүрлі құралдармен бақылауға мүмкіндік береді. Орман мелиорациялық қорды сипаттау үшін жоғарғы және орта биіктік климаттық белдеулерде 10 сынақ алаңшасын салдық. Теңіз деңгейінен 2400-2800 метр биіктіктегі климаттық белдеуде зерттеу оңтүстік қысқа 100-120 метр аралығында және ұзын 250 метр көлбеу беткейде қамтиды. Бірінші кестеге байланысты келесі. Екінші кестеде оңтүстік ұзын беткейде өсімдік және топырақ жамылғысын зерттеу көрсеткендей, орман өсіру жағдайы беткейдің бөліктері бойынша біршама бірдей. Бұл флористикалық құрамның жалпылама коэффициентімен бекітіледі. Яғни беткейдің жоғарғы және төменгі бөліктері арасында 46.4%-ға тең болады. Шөптесінді түрлердің кездесуі оңтүстік беткей бөліктері бойынша біршама бір типті десе де болады. Көріп отырғандай су айрығынан басқа жерлерде типтер бәрі бірдей. Жалпы түрлерге шалғындық, қастамақ, крылов бетегесі, тяньшандық сүттегені жатады. Беткейдің төменгі бөлігінде санталина жапырақты жусан, зеравшан тимьян пайда болуын беткейдің ылдилығының көбеюімен түсіндіруге болады. Үшінші кестеде көріп отырғандай Салдация шатқалында өсіп жатқан ағаштардың көлемі аз, яғни соған сәйкес ағаштардың саны да әртүрлі. Мысалы, ең көп ағаш түрі ол грек жаңғағы 19 дана. Ең аз сақталған ағаш түрі ол медвежьи алмасы 2 дана.
Леспе тұқымдардың түрлі құрамы, алма, еңкі, долана, итмұрындарды құрады. Шөп жамылғысы қалың, әртүрлі шөптесін өсімдіктерден, дәнді дақылдардан, қалақай, қастамақ, және тағы басқа да шөп түрлері бар. Топырақтар келер болса, қара түсті таулы шалғынды типті топырақтарға жатады. Кіші Алматы ормандарында маңайында өсіп жатқан екпе қылқанды ағаштардың сан жағынан басқалармен салыстырғанда кәдімгі қарағай 216 дана, еуропалық шырша 72 дана болып сақталған. Барлығы беткейдің орта бөлігінде тегіс жерде орналасқан. Топырағы қара түсті таулы шалғынды. Шөп жамылғысы әлсіз, ілеспе тұқымдардан шыршалар ғана кездеседі. Төртінші кесте келесі. Өткен жылдармен салыстырғанда 2018 жыл жаңбырлы және суық болды. Әсіресе таулы аймақтарда көктемде жаңбыр жауғанда жоталардың етегінде ылғал түсті, ал биік тауларда қар түрлерінде болды. Ауданның батысынан шығысқа қарай сол биіктікте температура төмендеп, жауын шашын мөлшері артқан. Яғни наурыздан маусымға дейін күн сайын дерлік жаңбыр, тұман, қар жауды. Фазалардың дамуы, бүршіктенудің ісінің 25 наурызда, ал жапырақтану 6 сәуірде басталды. Жабайы алмағашының алғашқы гүлдері 2 оңтүстік сәуірдің 13 ашылды. Бірақ содан кейін басталған суық жаппай гүлденуді кешіктіріп мерзімін созды. Келесі. Одан кейін. Сыналған өсімдіктердің вегетативті жолмен көбею тәжірибесіне қалемшемен тамырландыру жатады. Қалемшелерді тамырландыру бойынша тәжірибелер келесі өсімдік түрлерінің жүргізілді. Шырен шыршасы, Европа шыршасы және тікенекті шыршаларда. Сыналатын түрлердің қалемшелерін тамырландыру үшін өсуді тездеттетін карнивин, карнерост, ККМ-1 және циркон препараты қолданылды. Сонымен 5-ші кестенің мәліметтері бойынша шырен шыршасында қалемшелердің ең көп карнивинмен 24 сағат өңдегенде 72,8%, бақылауда ешқандай препаратсыз 69,9% және циркунмен өңдеген кезде бұл көрсеткіш бақылаудан сәл төмен 68,9% болды. Минималды және максималды қауіпсіздік арасындағы салыстырмалы түрде аз айырмашылықтар басқа тәжірибеде шырша түрлерінде де байқалып тұрады. Сонымен шырын шыршасының қалемшелерінің тамырлануы минималды және максималды айырмашылығы 12,10%-ға тең болды. Келесі. Себу алдында өңдеу іс-шаралары әртүрлі, бірақ көздейтіні тек бір ғана мақсат ол өнімділігін арттыру болып табылады. Олар өте арзан және көптеген артықшылықтармен ерекшеленеді. Өнімділікті арттыру, болашақ өсімдіктердің иммундық жүйесін нығайту, отырғызылғаннан кейін тұқымдардағы саңырауқұлақтар мен бактериялардың дамуына жол бермейді. Өскіндерді тегістеуге қабілетті және тағы басқалары да бар. Біздің жағдайымызда төмендегі препараттарды сынап көруге шешім қабылдадық. Олар фитобацерин, гумека, нематофаг саңырауқұлағы және қосымша өңдеу үшін дельта спрей препараты. Енді осы препараттарға қысқаша сипаттама бере кететін болса, келесі. Жоспарға сәйкес маусым тамыз айларында Салдатсайдағы орман тұқымбағындағы ашық жерде және жылжай жағдайында фитобацерин, гумика, нематофагтық саңырауқұлақ сияқты стимуляторлар мен себілген сеппелерді қосымша қоректендіру мақсатында бір мезгілде тамырдан және тамырдан тыс мүшелеріне қоректендіру енгізілді. Қоректендіру іс-шарасы корейлік суда еретін дельта спрей тыңайтқышымен жүргізілді. 2 литр суға 1 грамм тыңайтқыш қосылып. Келесі қоректендіру ол аптасына бір рет жүргізіліп отырды. Енді фитобацеринге қысқаша сипаттама беретін болсақ, бұл препаратта микробиология және вирусология ғылыми өндірістік орталығының өнімі
препарат целлюлитикалық бактериялардың штамы негізінде жасалған және өсімдік тұқымдарын егудің алдында өңдеуге арналған. УМИКы Жиенбаев атындағы қазақ өсімдіктерді қорғау және карантин ғылыми зерттеу институтының өнімі препараттың маңыздылығы 11 микроэлементтермен және 80-нен астам табиғи элементтерден минералдармен байытылған. Нематофагтық саңырау құлағы препараты өсімдіктер мен жануарларды паразиттік нематодтардан қорғау үшін табиғи жыртқыш болып саналады. Дельта спрей Корея ұлттық арбаретумынан алынған препарат. Қылқан жапырақты өсімдіктердің көшеттік отырғызу материалын өсіруге және шырша өсуді тездетуге арналған. Қорытындыға келетін болсақ, зерттеу жүргізілген солтүстік Тянь-Шанның беткейлеріне қатты дауылдардың алдын алу үшін орман астарын құру керек. Беткейдің орташа бөлігінде топырақтың құнарсыздығына көнетін шырен шыршасы, қотыр, қайын, кәдім, қарағай, долана, өрік, алша сияқты өсімдіктерді отырғызған жақсы болады. Тайлады. Беткейдің төменгі бөлігінің қуаттылығы және ылғалдылығы мол болуы ағаш бұталы өсімдіктерді түрлерін кеңінен өсіру үшін қолайлы экологиялық жағдай туғызады. Бұл жағдайда сібір майқарағайын, сібір балқарағайын, грек жаңғығын, алмұртты, бөрқарақатты ұсынған болар еді. Эрозияға ұшыраған тұстарды ормандандыру үшін тамыр атпаларынан тез көбейетін көктерек сияқты ағаштарды отырғызуды ұсынамыз. Таудағы қар көшкіндерінің жиналып қалған жерлеріне ерекше жағдай болғандықтан бұл жерге алдымен тал тобылғыны отырғызуға болады. Ары қарай біраз бекітілгеннен кейін қылқан жапырақтыларды отырғызуға болады деп шештік. Жер бедерінің элементтері бойынша жеміс ағаштарының бөліну төмендегідей болады. Төмендегі биіктік ауарай жолағының эрозия ұшыраған бөткелерінде төмендегі түрлерді отырғызуға болады. Барлық бөлігі қатты және қалыпты оқшауланған беткейлерде бұтақты шегіршін, сиверс алмасы, сары өрік, шырен шыршасы, дәраша. Эрозияға ұшыраған беткейлерге тек тамыр жүйесі жабық көшеттерді қолданған жөн деп санаймыз. Зерттелген ағаш және бұтал өсімдіктердің маусымдық даму динамикасын сипаттайтын 2018-2023 жылдардағы фенологиялық бақылаулар жасалынды. Бұл алынған деректер зерттелген таксондардың биологиялық процесі негізінде зерттеу аймағының экологиялық және ауа-райы жағдайларын сәйкес келетіндігін көрсетті. Үшінші, 2018-2023 жылдары Іле Алатау мемлекеттік ұлттық парктің аумағында бұрын отырғызылған ағаш өсімдіктердің түрлерін зерттеу экспедицияның биіктік баурайларына байланысты орман белдеулерінде грек жаңғағы, орман жаңғағы, кәдім қарағайды осыларды отырғызуға болады. Яғни олардың өсу мен даму процесі негізінен осы аймақтың климаттық жағдайларына сәйкес келеді. Бесінші, шырен шыршасы баяу өсетін тұқым болғандықтан УМИКа, фитобацилин және нематофаг саңырау құлағы сияқты стимуляторларды қолдану. Дельта спрей қоректік заттарды көшеттердің өсуін жылда тездетеді. Тіпті типілердің кейбір үлгілері зерттеудің соңғы үшінші жылында фитобацилинді қолданғанда 17 сантиметрге дейін биіктікке жетті. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Бақылау нұсқасына өсірілген шырен шыршасының типілері әлі стандартты өлшемдерге жеткен жоқ. Сондықтан оларды тағы бір жыл өсіру қажет деп санаймыз. Жылыжайда шырен шыршасының көшеттерін өсіру кезінде өсу стимуляторларын пайдалану үш жыл бойы стандартты көшеттерді өңдеуге ықпал етпеді. Жоғарыда айтылғандарға сүйене отырып, зерттелген препараттардың ішінде фитобацилин биопрепараты қолдану арқылы жер үсті массасының өсуінің максималды көрсеткіштері алынды деп қорытынды жасауға болады. УМИКа препараты екінші орынға қоюға болады. Дельта спрейді тамырға да жапыраққа да қолдану барлық тәжірибелерде оң нәтиже берді. Ол ауа райы бөлігінің массасын арттырады және оның жұқа тамырлар
массасына, ара қатынасын жақсартады. Отырғызу материалының сапасына да жақсы әсерін береді. Жақсы, рахмет. Баяндама уақытында бітеді. Енді осы баяндаманы негізгі жұмыстың, дешітас жұмыстың баяндамасын тыңдадыңдар, құрметті. Кеңес мүшелері, сұрақтар, қандай сұрақтар өздеріңде туындады, қандай әлі сұрақтар міндеттір, міндеті осы бір жаңа симуляторын авторы да отыр бізде. Сондықтан сұрақтарыңыз бар осы. Не, міндеттір, аға. Есептасын тыңдап шықты. Қанаев, Ашымхан. Тоқтасыңыз. Жүрді қарап отырсам енді көптеген жұмыстар бар, тек қана нені ғана өлшеп жаңағы констатация факты дейді ғой, былайша айтқанда ондай ғана емес екен. Біраз ауқымды жұмыстар жасалынған болса, соған байланысты әлбетте жұмыс жүрген жерде сұрақ болады, туындайды. Жұмыс жоқ жерде ештеңе туындамайды да, сұрақ та болмайды. Сондықтан да бірнеше сұрақтар туындап отыр. Атап айтатын болсақ, мынау фитоценологияда көп неғылатын, сосын мынау өсімдіктерде көп бөлінетін фитоцинирин деген бар, тағы басқалары бар. Соның ұшында атап айтатын болсақ, қазір шаруашылықта өте көп қолданылып жатыр ғой. Мен айтайын деп отырған мынау интродукцияланған жұмыстар жасалыпты сіздерде, яғни жерсіндендіріп лабораториялық жағдайда, болмаса алқаптық жағдайда кішігірім опытный дейді деляның ішін. Одан кейін өзі табиғи сол сияқты өсетін ағаштардың арасында солардың бүкіл бөкжетек жиыны дейін зерттеген екенсіздер. Соның ішінде соны ауырған түрлер көп па, болмаса соларды шақыратын аурулардың қоздыратын зиянкестердің түрлері көп па? Көп болатын болса қандай, не себептерге байланысты, бірінші сұрақ. Екіншісі, мынау фенологиялық бақылауды жалпы ауыл шаруашылығында өзі кез келген тәжірибе минимум 3 жыл қатарынан жүреді ғой салыстырмалы түрде. Сондықтан мына жерде сол 3 жыл қатарынан жүргізіңіздер ма, қандай өзгерістер байқалады екен сол 3 жылдың аралығында, сол туралы бір екі мағлұмат естігім келеді. Және үшінші, ол мынау кестеде көрсетілгендей жаңағы ана жерде мынау айталық мынау фитобацерин туралы сіздерде жақсы нәтиже берілген, сол нәтижелерді енгізу мәселесі туралы қазір бізде Қазақстанда қандай деңгейде жүріп жатыр ма, жүріп жатқан жоқ па, жүріп жатса ол қалай іске асып жатыр, және де оның шетелдік аналогтарынан қандай айырмашылығы бар, бағасында қандай айырмашылықтар бар, жалпы сондай бір мәселе қызықтырады мені. Сол 3 сұрақ. Сұрағыңызға рахмет. Енді бірінші сұрақ бойынша мына жаңағы микрофонға жақын сөйлеңізші, пожалуйста. Зиянкестермен жаңағы негізгі интродуцент ағаштардың көпшілігінде ауру немесе зиянкестермен зақымдалғаны кездеспеді. Ал өзіміздегі табиғи өсіп жатқан сиверс алмасы мен медвецкий алмаларында жаңа 24 сондай пайызға дейін жеміс көбелеген энтома зиянкесімен зақымдалғанын байқадық. Ал былай аурулар анықталмады. 3 жыл қатарынан фенологиялық бақылаулар жүргіздік. Ал фенологиялық бақылаулар осы 3 жыл бойы 2018-2020 жылдар бойынша жүргізілді. Соған қарағанда 2018 жылдары көктем кеш шығуына байланысты, күннің суығына, ауа райына байланысты бүрлердің атуы, жаңағы маусымдық даму динамикасы сәл бір аптаға кештеу болды. Енді үшінші сұраққа келетін болсақ, жаңа фитобацерин препараты, бұл өзіміздің отандық препарат
болғандықтан жаңағы жоғарғы көрсеткішті көрсетіп отыр. Стандартты көшет алу 17 сантиметрге дейін жетіп, жаңа бір жыл уақытты тиімді пайдаланып отырмыз. Негізгі стандартты көшетті 4 жылда алатын болсақ, бұны 3 жылда алдық. Одан кейін екінші орында Гумика, бұл да біздің отандық препараттарға жатады. Және осыларды қосымша қоректендіру дельта спрей препаратымен жаңағы тамырмен тамырдан тыс қоректендіру жұмыстары жүргізіліп отырды. Осылардың ықпалында бізде өзімізде Қазақстанда ең алғашқы рет осы препараттарды сынап көрдік, жақсы нәтиже берді. Енді болашақта басқа да препараттарды алуға болады деп санаймын, бірақ бағалары қол жетімді. Тағы сұрақтар, құрметті кеңес мүшелері, міндеттер. Неге микрофон жақын тұрсаңшы, сұрап отыр. Рахмет. Иә, естілмейді деп. Құрметті дистанс мүшелер, құрметті Жанера деген қызым, менде тақырыбыңыз өзекті. Кешіресіз, естімеймін. Микрофон, аға. Тақырыбыңыз өте өзекті. Мына шірең шырсамыз, ол біздің эндемик ағашымыз. Негізі өзінің тауымызға, өзінің жасыл қаламызға, ол былай айтса өкпеміз, қаланың өкпеміз, қаламыз, білесіздер, қазір экологиялық тұрғыда өте күрделі жағдайда. Ауа жеткіліксіз, сондықтан таудан келіп жатқан шыршаның ауасы ол кәдімгі бізге халыққа өкпеміз десек болады, қаланың өкпесі десек болады. Сондықтан да зерттеп жатқан тақырыбымыз өзекті. Ал енді менде бір сұрағым бар еді. Жаңа шірең шыршасын және тұқымбақтарда жасадым дедің тұрсыз ғой. Сол шірең шыршасын тұқымдарын қайдан алдыңыздар? Өзіңіз жинадыңыздар ма, әлде осы университетте жасадыңыздар ма, қай зертханада жасадыңыздар? Екінші сұрағым да, көктемде шыршаны екпестен бұрын қандай алдын ала жұмыстар жүргіздіңіздер? Қорғау шаралары деген сияқты, дайындық деген бар, өзіңіздің орманның шаруалары бар. Сосын қазіргі жағдайда сіз мына 3 жыл зерттеу жасағаннан кейін қазір тұқымбақтарыңыз мына шірең шыршада екпелеріңіз жағдайлары қазіргі таңда қандай жағдайда? Рахмет осы сұрақтарға. Сұрағыңызға рахмет. Бірінші сұрағыңыз бойынша, ол шірең шыршасы біздегі жаңа Тянь-Шань шыршасы деп айтамыз. Тянь-Шань тауларында өзі біздің эндемик ағаш түрінде жататын болғандықтан тұқымды негізі біз Алматыдағы орман селекциялық тұқым өсіру орталығындағы тұқым өсіру орталығынан алдық. Ол екінші жаңағы артында деп диссертациялық жұмыстың артында қосымшасы бар. Жаңағы екінші сорттағы сыныптық талаптарға сәйкес жаңағы келетін шірең шыршасын тұқымдарын алдық. Жоқ, біз өзіміз жинаған жоқ, біз жаңағы селекциялық орталықтан алдық. Екінші сұраққа келетін болсақ, кешіріңіз, сұрағыңызды айтып отырсаңыз болады. Көктемде алдын ала екпестен бұрын тұқымдарға қандай жұмыстар жүргіздіңіздер? Негізі тұқымдар күз айында жиналды, жаңағы қыркүйек қазан айларында. Оларды жиналған тұқымдарды стратификация жасалынып, тұқымды себу алдында оларды сәуір мамыр айларында 2 айға стратификация жасадық. Одан кейін бір тәулік бөлме температурасында оларды суға малды, сосын судан алыну шүберек қаптарға салынып, су қоймаларда үстіне қалындығы 60-80 сантиметр қарды жаңағы тығыздап көміп тастадық. Содан егу алдында қалталарды қардан шығарып, 1%-тік марганцовкаға ерітіндісімен обрабатывать етіп, 30 минуттай зарарсыздандырылды. Сосын жақсылап араластырып, күн сәулесінде 1-2 сағатта кептіріп, содан кейін барып жаңағы жұмыстарын бастадық. Үшінші сұраққа қазіргі жаңағы біздің
өсірген стандартты өскінге жеткен көшеттерді біз жылы жайдан ашық топырақ жағдайына ауыстырдық. Сол солдат сай шатқалында және сол тұқымбақтың территориясында қазір өсіп жатыр, жағдай жақсы. Ал сол... Болады ма сұрақ? Е, міндеттер. Мен де бір сұрақ. Гүлнар, Гүлнар Топырен, сіз бірші неттіңіз оған. Кешіресіз. Мен де бір екі сұрақ бар. Жанира Бекеновна, бірінші сұрақ, өсімдіктерді анықталған кезінде қандай флористикалық источниктермен қолданыңыз, сосын сол бірінші, и рұқсат болса, орысша айта берейін, таблица, где показаны виды, которые вы изучали, вы приводите название только на казахском языке. Могли бы, например, на латыни назвать яблоня сиверса, калай булады? Как вы определяли эти растения? Какие использовали источники флористические при определении этих видов? Зерттеу үшін Алехиннің әдістемелік нұсқауын қолдандық. Жаңағы түрлердің сандық ұсыныстарын зерттелеу кезінде Раункер әдісі қолданылды. Ал мына екінші сұрағыңыз бойынша айтатын болсақ, дұрыс айтасыз, барлық шөптердің біз тек қазақша атауларын қолдандық. Латынша атауларын жазбадым. Мынау сол түсіндім просто. Енді мынау өсімдіктердің ішінде қандай өсімдіктер, бір-екі өсімдік айтыңызшы, қызыл кітапқа кіретін. Қайсы, шөптесін өсімдіктерден ағаш өсімдіктер. Сивер салмасы, нецветский алмасы, олар қызыл кітапқа кіреген ағаштар. Енді келесі сұрақ, вы вот выделили пояса, в разных поясах определили растения, которые перспективные для интродукционных, для исследований, для дальнейшего размножения. Вот в верхнем поясе, да, ущелье, вот солдатское ущелье, какие растения вы считаете наиболее перспективными? Ваши исследования что показывают? Наиболее перспективные, наиболее хорошо укореняемые и размножаемые. Солана, бірінші таблица. Қортынды, сұрағыңызға рахмет. Қортынды да айтып кеткенде, ең жоғарғы беткейдің теңіз деңгейінен биіктікте жаңа шыршаларды отырғызуға тамырлары жақсы дамыған, тамырлары жабық тұқымдарды отырғызуға болады деп санаймын. Қылқан жапырақты ағаштарды. Жақсы. Жақсы. Жанира Бекеновна, сіздің диссертацияңызды оқып шықтым. Жаңағы бұл ауқымды мәселелерді көтеріп отырсыз. Әсіресе мынау біздің елімізде орман алаңдарымыз жаңа 30 миллион гектар жерді алады. Ұланбайтақ жеріміз үшін қазіргі таңда мысалы өзіміздегі мынау эндемик түрлер бар түрлер, оның сыртында мынау интродукционды түрлерді әкеліп жерсіндіруге мынау сіздердің препараттарыңыз, мен ойлаймын, алдағы уақытта жаңағы үлкен бір көмек болатын шығар деп. Енді менің сұрағым сізде мынандай, менде мынандай сұрақтар туындап тұр. Сіздің жаңағы бірнеше препараттарды қолданып отырсыз. Оның ішінде жаңа өзіңізде атап айтып кеттіңіз, мынау фитобацерин, иә? Фитобацерин ең жоғарғы жаңа көрсеткішті көрсетті дедіңіз, өйткені тамыр жүйесі жақсы дамыған. Бір кестеңізде болды, 10.10-нан 18 бас, оғанға дейін бар деп отырсыз. Енді сұрағым, осы фитобацерин стимулятор тек қана қылқан жапырақтарға арналған ба, жоқ жапырақтарға қолданған ба? Бірінші сұрағым. Екінші сұрағым, жаңағы менің кішкене мына жерде тағы бір
нәрсе сіздің үш жаңа препаратты қолданып отырсыз, жаңа стимуляторды. Оның сыртында жетінші кестені ашатын болсаңыз, сол жерде басқа да жаңа корневин, жаңа әрқайсы 24-12 сағаттарда көріп, жаңа бақылау жүргізгенсіз. Осында жаңағы тамыр жүресі, жаңа біздегі жаңағы 1400-ден 2800 метр аумақтар дедіңіз ғой тау беткейінде. Сондағы жаңағы ағаш түрлерін көрсетіп отырсыз, және бұны 78-8 деп беріп отырсыз, иә, жаңағы сіздегі нәтижесі. Симуляторлар қолданғанда. Енді осы жердегі сұрағым, бұны жабық алаңда қолдануға, ашық алаңда бар ма, отырғызыңыздар ма, бір нәтижесі бар ма? Рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Бірінші сұрақ бойынша, жаңағы фитобацерин препараты негізгі өндіргенде ол ауыл шаруашылығы дақылдарына арналған, жаңа тұқымдары қатты. Ауыл шаруашылық дақылдарына арналған препарат болғандықтан, біз ең бірінші осы шірең шыршасының тұқымы қатты болғандықтан скарификация жасауға біз өзімізге қолдандық. Одан біз өте жақсы нәтиже алып отырмыз. Бұны біз қылқан жапырақты ағаш түрлерінде көбейтуге осы биопрепараттарды қолдануға болады деген шешім қабылдап отырмыз. Жаңа басқа қылқан жапырақтыларға қолдануға болады. Бумикай тура сол қылқан жапырақтыларға арналған деген белгімен берілген өзінде оған қарағанда фитобацерин өте жоғарғы нәтиже көрсетіп отыр. Олармен қоса жаңағы дельта спрей ол қылқан жапырақтыларға арналған жаңа Кореяның арбаретумынан алдырттық тамырдан тыс және тамырмен қоректендік деп отырмыз ғой. Оның да оған ықпалы бар. Сондықтан жаңағы негізгі өндірген кезде онда ешқандай қылқан жапырақтыларға не болса ағаштарға арналған деген фитобацеринде ешқандай нұсқау жоқ. Бірақ ауыл шаруашылығы дақылдарына арналған деген бар. Бірақ біз бұны өзіміз сынап көрдік та жақсы нәтиже бар екенін алып отырмыз. Ал жаңағы екінші сұрағыңыз бойынша корневин, корнероз 24 сағат, циркон, ККМ препараттары деп айтып отырғандарыңыз қылқан жапырақтыларды қалемшелермен өсірген кезде қалемшелерді кесіп алғаннан кейін осыларға 12 сағатқа, 24 сағатқа салып, содан кейін барып жылыжайда өсірдік біз оларды. Жылыжайда өсіргеннен кейін осындай нәтижелер беріп отыр, жаңағы 78%-ға дейін барып отыр деді. 24 сағат корневинда ұстағаннан кейін шірең шыршасы ол жақсы тамырланып отыр. Басқа ағаштарға қарағанда сол вегетативті жолмен көбейтуде осы корневинді ұсынып отырмыз 24 сағатқа. Аманжол Ержанов, сіз жаңа сұрағыңыз бар сияқты еді ғой. Сәлеметсіздер, Жанера Бекенқызы, мен сізге қоятын сұрағым, мынау сіз жаңа мынау диссертацияны таныстырған сәтіңізде қорытынды бөлімінде 5-ші пунктте жаңағы пайдаланған биостимулятор мен иммуномодуляторларды пайдаланған кезде сеппе көшеттерге әсер етпейді деген жазуды оқып қалдым. Бұл дұрыс пікір ме, жоқ қате жазылып кеткен бе? Соны маған анықтап айтып берсеңіз. Жаңа слайд бойынша қорытынды бөлімді ашып көрсетсеңіздер болады. 5-ші пунктте солай жазылып тұр. Неге? Кешіріңіз, жаңағы, иә, 5-ші пунктта жылыжайда шірең шыршасының көшеттерін өсіру кезінде өсу стимуляторларын пайдалану 3 жыл бойы стандартты көшеттерді өндіруге ықпал етеді деген, жаңа ықпал етпейді деп кеткен болу керек. Негізі ықпал етеді. Сол техникалық қателікке жатады, етеді деген сөз. Жақсы, рахмет. Осы. Сұрақтар қойыңыз, иә. Сәлеметсіздер ма? Иә. Менің есімім Ерік Шорабаев. Мынау диссертациялық кеңестің төрағасы, мүшелері және әріптестер, ана келе жатқан әз наурыз құтты болсын. Менің бірінші сұрағым емес, бір тілек ескертпе ретінде айтқым келеді. Мынау сіздің жаңа жоғарыда негізгі жұмысыңыздағы шірек
шыршасына қолданған стимулятор дейді. Солардың ішінде өзіңіз айтқандай, мынау жұмысыңыздың өзектілігіне экологиялық, ауыл шаруашылық, орман шаруашылығының ішінде ғылыми жетістігі, өзектілігі өте жоғары. Солай есептеймін. Енді сол стимуляторлар бойынша бір ескертпе тілек айтқым келіп отыр. Оның ішінде мына жаңағы өзімнің жанымдағы әріптестер айтты, сұрақ қойды ғой, фитобацериннің сіз қылқан жапырақтыларға әсерін негізгі инструкция бойынша немесе нұсқаулық бойынша бар ма деген сұрақта. Ондай болған жоқ. Біз енді қазір сол нәтижелі әдемі жақсы нәтиже алғанымызға қуанып отырмыз. Біздің сол фитобацерин препараты негізгі мына қатты қабықты люцерна дейді, оның ішінде жоңышқа, түйе жоңышқа сол дақылдарға арналған препарат негізі, тыңайтқыш, биотыңайтқыш деп есептеледі. Оның осындай үлкен әсер бергеніне біз қуанып отырмыз. Енді осы препаратты жасаған өзіміздің отандық препарат болып есептеледі. Бұл мынау микробиология және вирусология ғылыми зерттеу орталығындағы екі мәрте мемлекет сыйлықтың лауреаты ұстазымыз академик Амангелді Құрбанұлы Садан жетекшілігімен жасалған. Енді мынау диссертациялық жұмыстың өзі бір ғылыми жетістік болып халықаралық дәрежеде қорғалғаннан кейін бұның ішіне соның бәрін нақтылап жазса, не сипаттамасын дұрыстап жазса, отандық қай жерден шыққанын сол жағынан деген бір ескертпе тілегім бар. Өйткені бұны барлық жерде оқылады. Жаңа өзіңіздің шетелдік жетекшіңіз чехтық ғалымдар да оқиды мысалға. Сондықтан болашақта сол өзімізді өзіміз қолдап үлкен бір қолпаштап жүрсек деген тілегім бар. Менің енді сұрағым осы жерде сіз айтыватсыз, екінші сол балама түрінде ГУМИКА деген стимуляторды қолдандыңыз. Оны сіз жазыватсыз Жембаев атындағы өсімдік қорғау және карантин ғылыми зерттеу институтының өнімі деп жатсыз. Сол тіркелген ба, сол ГУМИКА негізі стимуляторлар тіркеледі. Барлық құжаттары болу керек. Қазақстан тіркелген, немесе ол бір ғылыми жетістік болуы мүмкін. Сондықтан осы өнім қай жерде жасалған? Менің енді өсімдік қорғау және карантин ғылыми зерттеу институтында жасалғанына енді сұрағым бар, күмәнім бар. Соны нақтылап берсеңіз. Өйткені осы жерде соның несі ғылыми қызметкері отыр. Ол да өзі соны дәлелдеу керек. Өйткені бұл кісілер, білем, бұл кісілерде жақсы ақкөбелек деген биопрепарат бар. А енді именно органикалық тыңайтқышпен айналысады дегенге мен сол жағынан бір сұрағым жауап берсеңіз. Рахмет. Рахмет сұрағыңызға. Иә, мына фитобацерин бізде отандық өнім екеніне еш күмәніміз жоқ. Ол микробиология және вирусология ғылыми өндірістік орталығының өнімі. Иә, бары сіздерден алынған, оған 100% айтамыз. Ал ГУМИКА-ны негізі біз осы өсімдік қорғау және карантин ғылыми зерттеу институтынан сол препаратты алғанбыз. Өйткені бізде нарықта оның наногель, порошок және басқа түрлері көп болды. Ресейлік шығарылған ГУМИКА-ның оның жемістерге арналған, қылқандыларға арналған басқа да түрлері көп болғандықтан біз қылқандыларға арналғанын осы университеттен алдық. Негізі өнім сол институттық деп жаңағы өсімдік қорғау және карантин институтының деп айта алмаймыз. Тек сол жерден біз препараттарды алып қолдандық. Ал бізде нарықта бәрі ресейлік қана ГУМИКА препараты. Рахмет. Саламатсыздар ма, диссертациялық кеңесінің мүшелері. Жанира Бекенқызы, мен жұмысыңыздың өзектілігі өте жоғары, көптеген жұмыстар жасалған көрініп тұр. Бұл жерде сіз жаңа айтып кеткен көптеген препараттарды қолдандыңыз. Соның ішінде жаңа фитобацерин отандық өнім деп жатырсыз де. Сонда дельта спрей препаратын қайдан алдыңыздар? Оны қандай ағаштарға пайдаландыңыздар? Және ол ағаштарға қандай дәрежеде әсер еткендігі туралы. Екінші сұрақ бойынша жаңа қалемшемен де сіз көбейтіп жатырсыз, тұқыммен де көбейттіңіз. Қалемшелерді қай мерзімде дайындағандарыңыз туралы айтып кетсеңіз. Келесі сұрақ, типологиялық зерттеу жүргізген кезде жаңа ғашық жатқан жерлерге ағаштың түрлерін ұсындыңыз.
Бұлардың ішінде жаңа медеу шатқалында 2011 жылы дауыл болған жерлерге сол ағаштарды ұсына аласыз ба? Оқа слышно. Естілді ғой, сұрақтар? Осы сұрақтар бойынша. Иә, түсінікті. Рахмет сұрағыңызға. Жаңа біз айтып отырған дельта спрей препараты деп отырғанымызды, оны біз Кореяның жаңа арбаретумынан алдырып, осы ол нағыз қылқан жапырақтыларға арналған деген нұсқаулығы бар. Соны пайдаландық жаңағы. Дельта спрей бұл сол Кореяның препараты. Екінші жаңағы Лиала тауында әлемшелерді қай кезде жинадыңыз де сұрақтарыңыз. Бұл біз жаңа ККМ, циркон, жаңағы карнивин, карнироздармен өңдедік деп отырмыз. Сәуір айларының басында бүршіктің ісіну кезінде қалемшелерді жинадық. Сосын шілде айының аяғында, тамыз айының бастарында, яғни жас қалемшелердің ағаштану кезінде жиналды қалемшелер. Бұларды жинап алғаннан кейін полиэтилен пакеттерде алып келіліп, осы препараттарға таблицада көрсетіп тұрғанда 24 сағатқа, 12 сағатқа салып отырдық. Және бақылау алаңдарында ешқандай препаратсызда өсіріп көрдік. Енді үшінші сұрағыңыз, жаңағы 2011 жылғы дауылдан кейінгі мына медеу шатқалдарында әрине Іле-Ала тауындағы өсіп жатқан ағаштар болғандықтан отырғызуға болады деп санаймын. Бұл да жаңағы біздің айтып отырғанымыз өзімізде өсіп жатқан абориген түрлері, шырең шыршаларын, жоғарғы белдеулерге дәрі аршаларды отырғызуға болады деп санаймын. Рахмет сұрағыңыз. Тағы сұрақтар бар ма? Онлайн қатысушылар. Елде сұрақтар, біраз сұрақтар болды. Мен ойлап отырмын. Мына кімде докторантымызда жақсы жауап беріп отыр. Егер де мынандай ұсыныс бар, осы сұрақтарды доғарта келсек, да? Қазір неге десең, жұмыстың өзі жақсы баяндағы да, сұрақтары да бәрі анық болды. Жаңа кейбір нелерді жұмыстарды мына нетпесе біздің қазір жұмысты қараған ресми резиденттер бар. Боранбаев Жұмағұл Танатханович және Кебекбаев Аманжол Ержанович. Қазір сол ғылыми резиденттерге сөз беріледі. Бірінші резидент ол Боранбаев Жұмағұл Танатханович, ауыл шаруашылығының кандидаты, Сейфуллин атындағы Қазақ аграрлық университетінің орман ресурстары, орман шаруашылық кафедрасының меңгерушісі. Сізді тыңдап отырмыз. Қайырлы күн, құрметті диссертациялық кеңес төрағасы, кеңес мүшелері және әріптестер. Енді 6.08.07.00 орман ресурстар және орман шаруашылығы мамандығы бойынша философия докторы ғылым дәрежесін алу үшін Әділбаева Жанера Бекенқызының Іле-Ала тауындағы орман алқаптарының жағдайын талдау және олардың алуан түрлілігін ұлғайту бойынша ұсыныстарды әзірлеу тақырыбындағы диссертациясына ресми осы өзімнің рецензенттің жазбаша пікірін оқуға рұқсат етіңіздер. Бірінші, диссертациялық тақырыбының ғылымның даму бағыттарына және немесе мемлекеттік бағдарламаларға сәйкес болуына байланысты ғылымның даму бағыттарына және мемлекеттік бағдарламаларға сәйкестігі. Диссертациялық жұмыс ғылымның даму бағыттарына және мемлекеттік бағдарламаға сәйкес келеді. Зерттеулер Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігінің 2018-2020 жылдарға арналған Қазақстанның орман экожүйелерін тиімді пайдалану мақсатында сақтаудың және тәсілдерін құру және қолданыстағы бейімдеу бағдарламасының Қазақстанның аймақтары бойынша негізгі орман түзуші түрлердің көшет материалдарын жеделдетіп өсірудің технологияларын бейімдеу жобасы бойынша
жүзеге асырылған. Екінші, ғылымға маңыздылығы бойынша. Жұмыс ғылымға елеулі үлесін қосады, ал оның маңыздылығы ашылған. Автордың зерттеу жұмысы екі кезеңмен жүзеге асырылған. Бірінші кезеңде Іле Алатауының тауларында негізгі орман құрушы түрлердің және осы уақытқа дейін сақталған бұрын құрылған ғылыми объектілердің табиғи екпелеріне экспедициялық талдау жүргізіліп, өндіріске неғұрлым құнды генотипі бар өсімдіктерді анықтап, оларды көбейту бойынша вегетативті алу тәсілдерін анықтаған. Зерттелген екпелер арасында шыршалардың жеке үлгілері бөлініп, тамыр стимуляторларын қолдана отырып, қалемшелерді тамырлау арқылы олардың вегетативті таралуы бойынша тәжірибелер жасалынған. Екінші кезеңде ашық және жабық жерлерде орман питомнигінде анықталған ең құнды өсімдіктердің тұқымдары өсіріліп, олардың тіршілік ету ортасына қолайсыз факторларына, аурулар мен зиянкестерге, өсу мен дамуына төзімділігі бақыланады. Өсірудің ауыл шаруашылық технологиясының жекелеген әдістерін жетілдіру жүзеге асырылған, сыналған өсімдіктердің жекелеген түрлерін вегетативті көбейту бойынша ұсыныстары беріліп отыр. Үшінші, өзі жазу принципі бойынша өзі жазу деңгейі жоғары. Автор диссертациялық жұмысты орындау барысында жеке орындаушылық қабілетін көрсете алды. Әдістемелерді пайдалану барысында отандық және шетелдік ғалымдардың еңбектеріне сүйене отырып зерттеу нәтижелері шығарылған. Әдебиеттерге шолу, зерттеу нәтижелерінің қорытындысы және талдауы жасалынған. Жеткілікті мөлшерде әдебиет көздері қолданылған көрінеді. Автордың зерттеу нәтижелерін алынған мәліметтері қорытындысы және талдау жеткілікті түрде дәлелді негіз болып табылады. Және Әділбаеваның қорғау ұсынылған диссертациялық жұмысының негізгі ғылыми еңбектері, ғылыми ережелері жүргізілген зерттеулер барысында алған нәтижелерден туындайды. Логикалық тұжырымы бар, шынайы деректер беріліп, ғылыми тұрғыдан негізделген. Төртінші, ішкі бірлік принципі бойынша диссертация өзектілігінің негіздемесі негізделген. Қазіргі уақытқа дейін Қазақстан Республикасының оңтүстік шығыс таулы аймағында орман шаруашылығы үшін және қорғаныш орман өсіру мақсатында жерсіндіруге тиімді ағаш бұта өсімдіктерінің ассортименті толық зерттелмеген. Сонымен қатар тамырлануы қиын ағаш түрлерінің вегетативті жолмен көбею мәселелері жеткілікті зерттелмеген деп айтуға болады. Орман алқағаштары мен бұталар өсімдіктерінің гендік қорын сақтау, орналасқан жері, болашағы бар таксондардың өсуі мен дамуының биологиялық және экологиялық ерекшеліктер туралы ақпарат жинау, оларды көбейту және алқағаштардың жиынтығын құру қазіргі уақытта өзекті мәселелердің бірі болып табылады. 4.2 пункт бойынша диссертация мазмұны диссертация тақырыбын айқындайды. Автордың диссертациялық жұмысының мазмұны диссертация тақырыбын айқындап, зерттеу жұмысының мақсаты мен міндеттері бар. Келтірілген нәтижелер жұмыстың мазмұнын толығымен айқындайды. 4.3 пункт бойынша мақсат мен міндеттері диссертация тақырыбына сәйкес келеді. Диссертациялық жұмыстың зерттеу мақсатында келесідей сұрақтар қарастырылған. Солтүстік Тянь-Шан таулы аймағындағы Солдатсай шатқалында ағаш бұта түрлерінің жиынтығын көбейту, өсуді тездететін түрлі стимуляторларды қолдана отырып, олардың вегетативті және тұқыммен көбею әдістемесін нақтылау, осы аймақта өсетін өсімдіктердің генотиптік әртүрлігін сақтау және түрлі мақсаттарға бағытталған плантацияларды құру, неғұрлым құнды даналарды анықтау, көбейту және олардың гендік қорын сақтау. Міндеттеріне келсек, бұрын анықталған шаруашылық бағалық қасиеттері бар өсімдіктердің сондай бұрынғы жылдардағы жерсіндірілген және селекциялық сынақ нысандарының сақталуымен ерекшеленетін табиғи алқағаштардың учаскелік экспедициялық типологиясын толық шолу жасау. Енді мақсаттар мен міндеттерін талдай келе диссертация жұмыстың тақырыбына толық сәйкес келетінін анықтауға болады. 4.4. Диссертацияның барлық бөлімдері мен құрылысы логикалық байланысқан деуге болады. Диссертациялық жұмыс мемлекеттік тілде жазылған. Диссертациялық жұмыстың кіріспеде әдебиеттерге шолу, зерттеу нысандары және әдістері берілген, зерттеу нәтижелері бар, сондай-ақ олардың талдау және қорытынды бөлімдері бар. Сонымен қатар пайдаланылған әдебиеттер тізімі қамтылған. 4 бөлімнен тұрады. Қорытындылары толық байланысқан, объективті көзқарас және жүйелі зерттеуден алынған.
4-5 автор ұсынған жаңа шешімдер, қағидаттар әдісте дәлелденіп, бұрыннан белгілі шешімдермен салыстырып бағаланған сыни талдау бар. Диссертациялық жұмыста автор өзінің ұсынған жаңа шешімдерін ертеден белгілі шешімдермен, яғни отандық және шетелдік авторлардың еңбектерін саралай отырып, салыстырмалы түрде сыни талдаған. Докторат Қазақстанның оңтүстік шығысындағы дендрофлораның абориген және интродуцентердің өсуі мен дамуының жалпы биологиялық заңдылықтарын зерттей отырып, сол өсімдіктер генотиптерінің және олардың фенотиптік ерекшеліктерін туралы ақпарат жинақтаған. Сондай-ақ экологиялық, биологиялық қасиеттері жоғары тұқым алу мақсатында неғұрлым келешегі зор түрлен анықтауды жүзеге асырды. 5-ші ғылыми жаңашылдық принципі. 5-1 пункт. Ғылыми нәтижелер мен қағидаттар жаңа болып табыламай, толығымен жаңа деп айтуға болады. Зерттеу барысында алынған ғылыми нәтижелер мен қағидаттар толығымен жаңа болып табылады. Шірең шыршасының көшеттерін алғаш рет фитобацерин, гумика сияқты отандық өсу стимуляторларын, сондай-ақ ресейлік және кореялық технологияларын қолдану бойынша зерттеу жұмыстары жүргізілген. Сонымен қатар осы қылқанды және жапырақты ағаш түрлерінің вегетативті жолмен көбейту әдістемесін жетілдіру ұсынылады. Жұмыстың жаңалығы Scopus библиографиялық және реферативтік деректер қорына енген журналында жарияланумен арасталған. 5-2 пункт бойынша диссертациялық қорытындылар жаңа болып табылады ма? Яғни толығымен жаңа деп айтуға болады. Зерттеу нәтижелерінің негізінде жасалған қорытындылар толығымен жаңа, яғни қылқанды ағаштарды вегетативті жолмен көбейту ғылыми тұрғыдан толық зерттелмеген, қазіргі уақытта баяу жүретіндіктен көп уақыт және көп күшті қажет етеді. Сондай-ақ өсу стимуляторларын қолдану отандық және шетелдік технологиялар арқылы жүзеге асырылған көруге болады. 5-3 технологиялық және экономикалық немесе басқару шешімдері жаңа және негізделген бейді. Толығымен жаңа деп айтуға болады. Яғни автордың диктативті жолмен көбейту, өсу стимуляторларын қолдану арқылы алынған нәтижелері толығымен жаңа шешімге ие және негізделген деп есептеуімізге болады. Зерттеу нәтижелерін өндіріске енгізу, яғни шырша көшеттерін өсіру кезінде зерттеу жұмысымен сыналған отандық және шетелдік биостимуляторларды қолдану көшеттердің тамырдан және тамырдан тыс қоректену арқылы осы материалдардың өсу сапасын жақсартады. Автордың тұжырымы бойынша стандартты шырша көшеттерін өсіру мерзімін қысқартуға болатынын анықтаған. 6-ші негізі қорытындылардың негізділігі. Барлық қорытындылар ғылыми тұрғыдан қарағанда ауқымды дәлелдемелерде негізделген. Ғылыми нәтижелерін логикалық байланысы бар, ғылыми тұрғыдан құндылығы анықталған зерттеу жұмысынан көруге болады. 7-ші қорғауға шығарылған негізгі қағидаттар. Әр қағидат бойынша келесі сұрақтарға жауап береді. Қағидат дәлелденді. 7-1 7-2 травиалды ма жоқ деп есептеуге болады. Және жаңа 7-3 пункт бойынша 7-4 қолдану деңгейі өте кең. Және 7-5 мақалада дәлелденген бе дейді. Яғни қорғау шығарылған диссертацияның қағидаттары келесі сұрақтарға жауап береді. Шірен шыршасын стимуляторын қолдану отырып, тұқыммен көбейту әдістерінің ғылыми негіздемесін толығымен дәлелдеп отыр. Мәтіннің тривиалдығы жоқ. Диссертациялық зерттеу жұмыстары жаңа бағытта жүргізілген күмән тудырмайды. Әрі қолдану аясы нақты көрсетілген. Кең ауқымды қамтиды. Өндіріске енгізуге толығымен болады деп есептеймін. Сондықтан автордың ғылыми жұмысының зерттеу нәтижелерін сеппе және екпе көшеттерін өсірумен айналысатын барлық орман шаруашылығы ұжымдарына пайдалануға ұсынуға болады. Диссертацияның негізгі қағидаттары толығымен докторант ғылыми мақалаларына дәлелденген. Диссертацияның тақырыбына сәйкес жүргізген ғылыми зерттеу нәтижелері бойынша 16 ғылыми жұмыс басылымға шыққан көруге болады. Яғни сонымен қатар өндіріс үшін бір ұсыныс беріп отыр. 8-ші дәйектілік принципі. Дерек көздермен ұсынылған ақпараттың дәйектілігі бойынша 8-1 әдістемен таңдау негізделген немесе әдіснама нақты жазылған ба дейді. Иә деп айтуға болады. Яғни диссертациялық жұмыстың берілген бағыты бойынша зерттеулерді докторант заманауи технология және аналитикалық әдістерді қолдана отырып жүргізген. Ізденуші таңдаған әдістерді сапалы және егжей-тегжейлі сипаттап отыр.
диссертациялық жұмыстың әдістемесі кеңінен танымал және дәлелденген ғылыми тәсілдерге негізделген. Сонымен бірге белгілі отандық және шетелдік ғалымдардың аналогтарымен салыстырғандағыдай жаңалықтарын жоғарғы деңгеймен сипаттайды. 8-2 пункт бойынша диссертациялық жұмыстың нәтижелері компьютерлік технологияларды қолдану арқылы ғылыми зерттеулердің қазіргі заманғы әдістер мен деректерді өңдеу және интерпретациялау әдістемелерін пайдалана тұрып алынған дейді. Иә, толығымен, яғни диссертациялық жұмыстың нәтижелері компьютерлік технологияларды қолдану арқылы ғылыми зерттеулердің қазіргі заманғы әдістер мен деректерді өңдеу және интерпретациялау арқылы алынған растауға болады. 8-3 пункт теориялық қорытындылар, модельдер, анықталған өзара байланыстар және заңдылықтар, эксперимент зерттеулермен дәлелденген және расталған педагогикалық ғылымдар бойынша бұл қажет емес, яғни бұл жерде келісемін я деп, яғни диссертациялық жұмысталған теориялық қорытындылары Іле Алатауында өсіп жатқан ағаштарды зерттеп, стимуляторларға қолдану арқылы вегетативтік және тұқыммен көбейту жұмыстарын зертханалық және далалық зерттеулермен дәлелденген және расталған. 8-4 пункт бойынша маңызды мәлімдемелер нақты және сенімді ғылыми әдебиеттерге сілтемелермен расталған. Диссертациялық жұмыстың далалық және зертханалық зерттеулер жүргізу барысында алынған негізгі нәтижелері жұмыстың қорытындысы негізінде белгіленген маңызды мәлімдемелер нақты және сенімді ғылыми әдебиет көздеріне сілтемелер жасап отыр. Пайдаланған әдебиеттер тізімі, яғни шолуға жеткіліктілігі бойынша, яғни диссертациялық жұмыста авторы 120-дан астам ғылыми әдебиет көзін пайдаланған, дерек көздер тізімі диссертациялық жұмысты орындау талабына сәйкес және әдеби шолуға жеткілікті болады деп есептеймін. 9-шы практикалық құндылық принципі. 9-1 бойынша диссертациялық теориялық маңызы бар ма дейді? Иә, теориялық маңызы бар. Диссертациялық жұмысының маңыздылығын ашу мақсатында орманмен жамылмаған алаңдарды анықтап, типологиялық зерттеулер жүргізген, қылқан жапырақты ағаш түрлерін көбейту үшін келешегі зор түрлерді таңдап алған. Таңдап алынған ағаштардың қалымшелерін түр ерекшеліктеріне сәйкес стимуляторлы қолдану арқылы вегетативті жолмен көбейту жұмыстарын жүргізген. Яғни алынған нәтижелердің толық теориялық маңызы бар. Докторанттың орындаған диссертациясындағы ғылыми зерттеулер нәтижелері өзінің жаңалығымен ерекшеленеді. Сонымен қатар ғылыми салаға және өндіріс мамандары үшін теориялық маңызы бар деп есептеймін. Диссертацияның практикалық маңызы бар және алынған нәтижелерді практикада қолдану мүмкіндігі жоғары ма дейді? Иә, өте жоғары. Яғни автордың ғылыми жұмыстарын алынған нәтижелерді сеппе және екпе көшет материалдарын өсірумен айналысатын мекемелерде толығымен қолдануға ұсынуға болады. Автордың ғылыми нәтижелерін отандық ғылыми зерттеу институттары, жобалау институттары, ұлттық табиғи парктер, орман шаруашылығы мекемелері, жеке тұқым бағы бар кәсіпкерлер және тағы басқа пайдалана алады. Сондықтан диссертациялық жұмыстың тәжірибелік маңыздылығы өте жоғары. Практикалық ұсыныстар жаңа ма, жаңа болып табылады ма, яғни толығымен жаңа. Диссертациялық зерттеулер аясында алынған ғылыми нәтижелер, яғни мынау автордың қолданып отырған гумика, фитобацерин және нематофаг саңырауқұлағы сияқты стимуляторлар және дельтаспрей қоректі заты көшеттерінің өсуін 3 жылға жеделдетіп өсіретінін анықтаған. Сонымен қатар биіктік бойынша, сапасы бойынша жақсы көрсеткіштер береді. Автордың ұсыныстарын тәжірибеде қолдану арқылы жақсы көрсеткіштер алуға болатынын көрсетеді. Жазу және рәсімдеу сапасы бойынша академиялық жазу сапасы өте жоғары. Яғни диссертациялық жұмыстың жазылуы, рәсімделуі талапқа сәйкес жоғары сапамен сипатталады. Зерттеулер докторанттың тікелей қатысуымен жүргізілген толық аяқталған ғылыми еңбек болып саналады. Яғни докторант
Әділбаеваның Іле Алатауындағы орман ағаштарын жағдайын талдау және оларды алуан түрлілігін ұлғайту бойынша ұсыныстарды әзірлеу тақырыбында дайындаған диссертациялық жұмысы PhD диссертацияларға қойылатын ғылыми дәрежені беру ережелері талаптарына сәйкес келеді. Шешім бойынша 6D08-07-00 орман ресурстары және орман шаруашылығы мамандығы бойынша Әділбаева Жанира Бекенқызы философия докторы ғылыми дәрежесін алуға толық лайықты деп санаймын. Сұрақ қойғандарыңызға рахмет. Менің жазған ресми жазбаша пікірім осындай. Рахмет. Құрметті төраға. Енді докторант, сіз өзіңіз жауап қандай нәрсе? Жұмағұл Таңатханович, сіздің берген ресми рецензияңызға үлкен рахмет. Талаптарға сай деп баға бергеніңіз үшін. Рахмет. Бұл сұрақтың жоқ па? Жақсы рахмет. Мен ойладым бір не бар екен. Жақсы рахмет. Енді сөз екінші рецензент Кебекбаев Аманжол Ержановичке, ауыл шаруашылығының кандидаты, Кондрат тәжірибе көрсететін орман питомнигі, жауапкершілік серіктестігінің басқарма төрағасы. Тыңдап отырсыз. Сәлеметсіздер ме, құрметті кеңес төрағасы және кеңес мүшелері. Мынау 6D08-07-00 орман ресурстары және орман шаруашылығы мамандығы бойынша философия докторы ғылыми дәрежесін алу үшін Әділбаева Жанира Бекенқызының дайындаған Іле Алатауындағы там напоминание о регистрации на мой рейс. Орман алқаптарының жағдайын талдау және олардың алуан түрлілігін ұлғайту бойынша ұсыныстарды әзірлеу тақырыбындағы диссертациялық жұмысына ресми рецензенттің өзі дайындаған жазбаша пікірін танысуға рұқсат етіңіздер. Қысқаша айта кететін болсам, жаңағы мынау мемлекеттік берілген критерийлердің көпшілігіне барлық пункттеріне сәйкес келеді. Ол жөнінде жаңағы бірінші рецензент Жұмағұл Таңатқанұлы толықтай айтып өтті. Рұқсат етсеңіздер, мен бұл нені толықтай оқып бермей-ақ қояйын. Негізінен барлық диссертациялық тақырыптың критерийлеріне және сәйкестігі толығымен сәйкес болып табылады. Негізгі мынау айта кететін нәрсе, диссертанттың дайындаған мынау диссертация жұмысы, диссертацияның практикалық маңызы өте жоғары және алынған нәтижелерді практикада қолдану мүмкіндігі өте жоғары болып табылады. Зерттеу нәтижелерін негізінен мынау орман өсіруші мекемелер, тұқымбақтар қуана-қуана өздеріне өндірісте пайдаланады деп есептеймін. Әсіресе мынау шірең шыршасы, тікенекті шырша ға жүргізген қалемшелеу әдістеріне пайдаланған стимуляторларды пайдалану әдісі өте жоғары нәтижелерді көрсетіп отыр екен. Әрине, бұндай нәтижелерді практика жүзінде өндірісте қолданылса, ол енді өндіріске берілген үлкен ғылыми ұсыныс болып табылады. Әсіресе мынау дайындаған шірен шыршасында әрине ол негізінен өзіміздің еліміздің оңтүстік бөлігінде өсірілетін болғандықтан шірен шыршасын әрине Іле Алатауында өсіру өте маңызды. Оның үстіне қазіргі мынау мемлекет басшысының айтқан болашақтағы 2 миллиард ағаш көшеттерін өсіру бағдарламасына қосылған бұл үлкен бір үлес болып табылады. Ал мынау тікенекті шыршаға келетін болсақ, ол тікенекті шырша көгалдандыру саласында еліміздің барлық өңірінде қолданатын болғандықтан мынау стимуляторларды пайдалану осыншама жоғары нәтиже беретін болса, әрине бұл ұсынысты, ғылыми ұсынысты деп айтайық, практика ретінде барлық тұқымбақтар болашақта
пайдалануға өз мүмкіншіліктерін арттыру ат деп есептеймін. Айтатын нәрсе, мынау академиялық жазу сапасы өте жоғары болып табылады. Бірақ диссертацияны жазу барысында кейбір кемшіліктер орын алған. Сол кемшіліктерді оқып кетуге рұқсат етіңіздер. Әділбаева диссертация жұмысында мынадай кемшіліктер орын алған. Қолданыста мәтінде рулық кешендер, ағаш тәрізді деген түсініксіз терминдер бар. Бұл терминдерді мүмкін болса бөрік басы, немесе ағаш желегі деп қолдану дұрыс болып есептеледі деп ойлаймын. Сақталу деген терминді өмірсеңдігі деп атаған дұрыс. Өйткені сақталуы дегеніміз ол негізінен орман тұқымбақтарында болмаса екі орман барысында 4-5 кейінгі жылдардан кейінгі қолданылатын термин, ал негізгі 1-2 жылда өміршеңдігі деген терминді пайдалану дұрыс болып табылады. Диссертациялық жұмыста екінші ескерту, халықаралық өлшем бірліктері дұрыс белгіленбей кеткен. 6-7-8 кестеде датаны белгілеуде, сонымен қатар жуандық сатылар өлшемдерінде 4-ші кестеде дұрыс көрсетілмеген. Жалпы докторант Әділбаеваның үлел атауындағы орман алқаптарының жағдайын талдау және олардың алуан түрлілігін ұлғайту бойынша ұсыныстарды әзірлеу тақырыбына дайындалған диссертациялық жұмыс PhD диссертациялары қойылатын ғылыми дәрежені беру ережелеріне сәйкес келеді. Менің қорытындылаған шешімім, жалпы жоғарыда келтірілген кемшіліктерді түзетілгеннен кейін 6-08-07-00 орман ресурстары және орман шаруашылығы мамандығы бойынша Әділбаева Жанера Бекенқызына философия докторы ғылыми дәрежесін алуға лайықты деп санаймын. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сізге рахмет, Аманжол Ержанович, осы жұмысты қарап шыққаныңызға. Аманжол Ержанович, ескертулеріңізді ескере отырып, ағаш тәжісі дегенді бөрік басы деп қолдандық. Және де жаңағы біз айтып отырған сақталуы деген сохранность, сақталуы дегеніміз, я сізбен толықтай келсем жаңа жас тұқымдарға өміршеңдігі деген сөзбен алмастырамыз. Ал жаңағы таблицаларда 7-8-9 таблицаларда даталарды белгілегенде мысалы 25-ші наурыз дегенде 25-3 деп қана қойылып кеттік, негізі рем цифрларымен белгілеу керек еді, ай екенін көрсетіп, оларды да ескеремін. Рахмет. Қазір зарубежіне кеңесін сұрау несін оқып береді бізге. Иә. Гүлшата? Барова. Гүлшат Жұмабайна. Бірінші, онда былай айтады, душайды. Отандық кеңесшілер бастайық. Отандық кеңесшілер бірінші Абаева, Құрманқұл Төлеуова, өзіңіз. Екінші не ұқсасын. Құрметті диссертациялық кеңестің төрағасы мүшелері, Әділбаева Жанера Бекенқызының 6-08-07-00 орман ресурстары және орман шаруашылығы мамандығы бойынша философиялық докторы, доктор PhD дәрежесін алуға дайындалған Іле Алатаудағы орман алқаптарының жағдайын талдау және олардың алуан түрлілігін ұлғайту бойынша ұсыныстарды әзірлеу тақырыбында диссертациялық жұмысына ғылыми кеңесшінің пікірі. Бірінші, орындалған жұмыстың өзектілігі, оның қазіргі ғылым және тәжірибе үшін маңыздылығы. Орман өсірушілерінің алдында қойылған міндеттері, орман шаруашылығын үздіксіз және сарқылмайтын орман пайдалануға біртіндеп көшіру, сүрек діндерінің өнімділігін арттыру және оларды сапалық құрамын жақсарту қазіргі уақытта да өзектілігін жоғалтқан жоқ.
Оларды шешудің бір жолы ормандарды жасанды қалпына келтіру, оның тиімділігін отырғызу материалдарының сапасын тығыз байланысты, яғни оның биологиялық потенциалы мен физиологиялық жағдайы, ол дақылдардың өмір сүру деңгейі мен өсу қарқындығына байланысты. Бұл өз кезеңдегі болашақ стендтердің өнімділігін, олардың құрамы мен санитарлық жағдайын анықтайды. Сондықтан заманның үй агротехникалық әдістерді қолдана отырып, ауыл шаруашылық технологиясын жетілдіру және отырғызу материалдарының аудан бірлігінің шығуын арттыру маңызды. Бұл ғылыми докторант сүйенетін негізгі ғылыми және әдіснамалық ережелер. Бұл ғылыми зерттеу жұмыстарында диссертант қолданыста пайдаланып жүрген әдістер мен ұсыныстардың негізгі ала отырып, көп жылдық зерттеулердің нәтижесінде ағаш және бұта өсімдіктерінің перспективті және шаруашылық құнды түрлері, формалары мен сорттарын анықтады. Докторант алған ғылыми нәтижелерінің олардың негізділігі. Аталған ғылыми зерттеу жұмыстарын екі кезеңде жүргізілді. Бірінші кезеңде Іле алатауының тауларындағы негізгі орман құраушы түрлерінің және осы уақытқа дейін сақталған бұрын құрылған ғылыми объектілерді табиғи екпелерін экспедициялық тексеру жүргізілді. Неғұрлым құнды генотипі бар өсімдіктер болып алынды. Олардың көбейту, бірнеше кезекті ұрпақтарын вегетативтік алу тәсілдерін пысықталды. Басқа да өнерлердің неғұрлым перспективті ағаштар менен бұталарды интродукциялық селекциялық сынау жүзеге асырылды. Зерттеудің жаңалығы зерттеулер екпе арасындағы қылқан жапырақтыларының жеке үлгілері бөлініп, тамыр симуляторларда қолдана отырып, әлемшемелердің тамырлау арқылы олардың вегетативтік таралуы бойынша тәжірибелер жасалды. Екінші кезеңде ашық және жабық жерлерде орман питомнигінде анықталған ең құнды өсімдіктердің ұрпақтары өсірілді. Олардың тіршілік ету ортасында қолайсыз факторларына, аурулар мен зиянкестерлерге өсу мен дамуына төзімділігі бақыланды. Олардың өсіру ауыл шаруашылықтағы технологиясына жекеленген әдістерге жетілдірілді. Сыналған өсімдіктердің жекеленген түрлерін вегетативті көбейту бойынша ұсыныстар жасалды. Диссертант тақырыбы бойынша материалдар халықаралық конференцияда баяндалды. Диссертант материалдары бойынша 16 ғылыми мақала жарияланды. Диссертанттың зерттеулеріне қосқан үлесі және зерттеу көлемі. Диссертант ғылыми зерттеу жұмыстарында орындау барысында барлық далалық жұмыстарға қатысып, алынған мәліметтерге талдау жұмыстар жасалды. Ең алдымен аталған өңірдің табиғи климаттық жағдайын, Іле алатау жағдайындағы өсіп жатқан алқа ағаштарды зерттеп, шаруашылық маңызы зор өсімдіктерді талдап, оларды көбейту жолында ұсынды. Докторанттың зерттеуші ретінде сапасы ғылыми зерттеу әдістерінен алған тәжірибесі. Диссертант Бухиханов атындағы Қазақ орман шаруашылығы және агроорман мелиорациясы ғылыми зерттеу институтының ғылымдарын әдістемелері мен ұсыныстарын, сондай-ақ әртүрлі әдебиеттерді пайдалана отырып талдау жұмыстарын жасады. Диссертант ғылыми зерттеу жұмыстарын жасау барысында тұқым тапшылығы проблемаларын жан-жақты зерттеу және оны шешу жолдарын ұсынды. Қорытындыла келгенде Әделбаева Жанера диссертациялық жұмыстарда әдістемелік тұрғыда жоғары деңгейде орындалған. Диссертациясындағы алынған ғылыми зерттеу нәтижелері өзінің жаңалығымен ерекшеленеді. Сонымен қатар ғылыми сала және өндіріс мамандары үшін теориялық және тәжірибелік маңызы бар деп есептеймін. Диссертация материалдарын әртүрлі деңгейде халықаралық және республикалық ғылыми тәжірибелік конференцияларда баяндалып, жан-жақты талқыланып, дипломдар менен сертификаттар алынды. Қорытындылар мен ұсыныстар диссертанттың өзіндік зерттеу жұмыстарын негізіне жасалған. Жоғарыда аталғандай қорытындылай отырып, орындалған жұмыстардың көлемі, өзектілігі, жаңалығы, тәжірибелік құндылығы мен зерттеу бағыты жағынан докторлық диссертацияларда қойылған талаптарға сай келетіндігін ескере келе докторант Әділбаева Жанераның 6D-080-700 орман ресурстары және орман шаруашылығы мамандығы бойынша философия докторы, доктор пейджі дәрежесін алуға лайық деп есептеймін.
ғылыми кенеші, орман ресурстар және аңшылықта, орман ресурстар аңшылықтану және балық шаруашылығы кафедрасының профессоры, экономикалық ғылымдарының докторы Абаева Құрманкүл Төлетайқызы. Рахмет, иә. Сергей, рахмет. Екінші жетекші, Майсупова Барлышбаева. Сіз өз сөзіңізбен айтсаңыз, жақсы болады. Сәлеметсіздер ме? Диссертациялық кеңестің төрағасы және оның тұрақты және уақытша мүшелері. Сондай-ақ, осы жерде онлайн қатысып отырған ресми рецензенттер отыр. Барлықтарыңызға алдағы келе жатқан Наурыз мерекесі құтты болсын деп айтамын. Алдымен осында уақыттарыңызды бөліп келіп қатынасып отырғандарыңыз үшін менің докторантым Ники Жанера Бекен қызының жұмыстарын жақсы қарап, соларға өздерінің жақсы ой-пікірлерін білдіргендеріңіз үшін, әсіресе ресми рецензенттері Аманжол Ержанұлы мен Жұмағұл Таңатханұлына көп рахмет айтам. Өйткені осы кісілердің сын ескертпелерінің арқасында диссертациялық жұмыстың кейбір бөлімдерінде жақсы нелерге соқсылердің сын пікірлерінің арқасында бір кемшіліктер жөнделді. Әділбаева Жанераның жұмысы өзекті деп айтып атырмыз барлығымыз, расында да өзекті. Бұның жұмысының мақсаты негізі Іле алатауында өсіп жатқан қылқан жапырақты ағаштарына орман түзіп тұрған жаңа шірен шыршасы деп атырмыз. Басқа да бұталы ағаш өсімдіктер солардың көлемін ұлғайту, көбейту, орманды көбейту негізгі түпкілікті мақсаты. Соның нәтижесінде бірнеше бағдарлама сұрақтарын қарастырған барлығында мысалға ағаштардың вегетативті жолмен көбейтуге көп көңіл бөлген, сосын шірен шыршасын тұқыммен көбейту жолдарын, олардың әдістемесі небір түрлі технологиялар бар, соларды жетілдіру мақсатында болған жұмысы. Бірнеше биопрепараттар, тыңайтқыштар, стимуляторлар, оның ішінде бұрыннан қолданылып келе жатқан әсіресе жаңағы қылқан жапырақты ағаштарды вегетативті түрде тамырландыру бойынша бұрыннан қолданылып кеткен карнивин, карнироз сияқты, циркон сияқты, ол бағасы да өзі қиын тұрады мысалға. Солармен де опыт тәжірибе жасап көрді. Солардың ішінен бұның жұмысының ерекшелігі бұл жерде. Бұрыннан енді сіздер біреуіңіз білесіздер, біреуіңіз білмейсіздер. Біз мына Қазақ орман шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының практикасында болған бұрынғы кезде 2000-ші жылдардың басында жұмыс жасаған үлкен ғалымдар болған Григорьев, Борисов, Криницын деген сияқты. Сол кісілердің бастамасымен Солдат сай шатқалында не отырғызылған, интродуцент ағаштарды олар көбейткен алып кеп. Солардың ішінде жалғыз жаңа диссертацияда көрсетілген жалғыз жаңағы шыршаның үш түрі ғана емес, ол жерде қылқан жапырақтылардан жаңа банкс қарағайы, кәдімгі қарағай, мензис қарағай деген түрлері де болған. Олардың барлығын қысқартты, өйткені жұмыстың ауқымы өте көп болды. Солардың ішінен жаңа шыршалардың үш түрін ғана, европалық шырша, сосын жаңа тікенекті шыршаның көгілдір пішінін ғана, сосын жаңа шірен шыршасын ғана алды. Әйтпесе оның ішінде табиғи өсіп атқан, сол интродуценттермен қатар табиғи өсіп атқан сиверс алмасы, незвецкий алмасы, сосын жұмсақ жапырақтылардан грек жаңғағы да болып тұр, ол интродуцент болып саналады әрине. Сол бірнеше жыл өтті, соған ешқандай ғылыми зерттеу жұмыстары осы кезге дейін жасалмаған. Соны жасау мақсатында солардың қазіргі жай күйі қандай екен, соны бақылап білейік деп, әрі солардың жаңа келесі бағдарламаның екінші сұрағында ма, үшінші сұрағында ма, сол ағаштарға жақсы. Енді бұл жерде айтайын деп тұрған жаңа қысқартып тастады 20 минут деп. Бұл жерде енді біраз айтылмай қалды, біраз таблицаларына тоқталмай кетті, жақсы. Бұл Әділбаева Жанера, бұл жұмыстың басы қасында өзі қатынасты. Өйткені жаңа ғылыми зерттеу институтында үлкен жоба болған, 18 жылы сол жобада 3 жыл бойы қатынасып,
сөзірде материалдар, далалық материалдарды өзі жинады, бізбен қатар жүріп, соның кейін өзі өңдеуге қатынасты. Сондықтан Жанераның өзі де жаңа сұрақтарға жақсы жауап берді деп ойлаймын. Сол алдағы уақытта жаңа айтылып атқан ұсыныстар айтылды ғой. Жа фитобацерин жөнінде, иә? Сол фитобацеринді мен де өз ойым, оны мына ұлттық табиғи парктің территориясында, мысалға біздің таулы аудандардың территориясы жатып тұр ғой. Осы жерде шылша жақсы өседі деп отырмыз. Соларға, сосын Жоңғарала тауы жақта да өседі. Солардың барлығына да ұсыныс жасап беру керек. Соны практика жүзінде олар іске асыру керек, енгізу керек деп ойлаймын. Сосын жаңа сізден бір не болды? Жаңа сын ескертпе. Бұл жерде қателесіп кеткенсіз. Жаңағы карантин, өсімдік қорғау және карантин институтының алынғанмен, ол жерден алынған жоқ ол негізі. Ол институт почвоведениеден алынды. Сол жерде қателік кеткен, сізде опечатка кеткен, соны түзесеңіз болады. Өйткені ол препараттарды осы Алматыдан сол екі институттан барып, біздің директоріміздің өзі алып келіп, сол бойынша жасалған тәжірибе етін. Енді алдағы уақытта осы жұмыстың аяғын жалғастырып, соны арғарай проектілерге, басқа да тақырыптар беруге, арғарай жалғастырыңызға ғылым жолына түсіп, еңбек етуіңізге тілектеспін. Сіздерге бәріңізге рахмет. Қазір шетел кеңесшінің несін озығын оқып бересіз бе? Иә. Рұқсат шығар, я орнында отырып оқып берсем. Отзыв научного консультанта на диссертацию Адильбаева Жанира Бекенқызы на тему «Анализ состояния лесных насаждений и разработка предложений по увеличению их разнообразия в условиях Заилийского Алатау». Представленную на соискание степени PhD по специальности 6D080700 «Лесные ресурсы и лесоводство». Ну, здесь... На 9 страницах показана часть отзыва, но я зачитаю более необходимое. Докторант в своей диссертационной работе опирается на методические, теоретические, расчетные методы исследования. Исследования проводились в два этапа. Согласно календарному плану, с начала года были изучены методики, технологии по ускоренному выращиванию посадочного материала древесных растений. Также были проработаны отечественные и зарубежные литературные источники по ускоренному выращиванию посадочного материала хвойных видов. Полученные докторантом научные результаты и их обоснованность. Докторантом обоснована актуальность темы, данные цели работы, объект, предмет и задачи исследования. Четко сформулированы выносимые положения на защиту. Дана апробация выполненной докторской работы и предложения по ее реализации. Также работа выполнялась путем выявления устойчивых внешне здоровых объектов, деревьев и кустарников. В результате экспедиционного обследования подтвердилось, что в течение последних десятилетий подвергались активному антропогенному воздействию, что необходимо в изучении. Теперь диссертация, вернее, личный вклад соискателя в диссертацию, это представленная диссертация представляет законченную научно-исследовательскую работу, выполненную автором самостоятельно и отвечает требованиям комитета, предъявляемым к диссертациям на соискание степени доктора PhD. По теме диссертации были опубликованы научные работы, в том числе 4 в изданиях, рекомендуемых КСОН, МОН, РК, 1 в журналах, входящих в базу данных компании Scopus, 9 на международных научно-практических конференциях. Также были основные положения диссертации представлены на международных конференциях.
Приобретенный опыт методов научных исследований позволяет докторанту проводить научные исследования на более высоком уровне по направлению научных исследований лесного хозяйства. В заключение, диссертационная работа Адильбаевой Жанеры Бекенқызы представляет законченную научно-исследовательскую работу, выполненную автором самостоятельно и отвечает требованиям ВАК РК, предъявляемым диссертациям на соискание ученой степени доктора PhD наук. Диссертационная работа соответствует основным пунктам паспорта специальности 6D08-07-00 «Лесные ресурсы и лесоводство». Оценивая важность выполненной работы по фундаментальной науке, а также личные качества докторанта, прошу диссертационный совет при НАУК КазНаИУ принять к защите и также одобрить и присвоить ученую степень доктора PhD по специальности 6D08-07-00 «Лесные ресурсы и лесоводство». Зарубежный консультант, профессор Чешского университета естественных наук Людек Сисак, Чехия. Жақсы, рахмет. Енді диссертациямыз қаралды, тыңдалды. Өздеріңіз сұрақтарыңыз қойдыңыз. Қазір біздің келесі неміз, жұмысымыз ол пікір алмасу дейміз. Сол қандай ойларыңыз бар, өшеде қысқа, жаңадан сұқа дегенде өзіміз пікірлеріңіз айтсаңыз. Кеңес мүшелері. Құрметті төраға, құрметті бүгінгі кеңестің мүшелері, сіздер мен біздер өте бір керемет жақсы дайындалынған, піскен нағыз ғылыми актуалды қазіргі таңдағы проблемаларды шешетін жұмыстың нұсқасын көріп отырмыз. Тыңдадық, талқыладық. Енді менде мынандай бір ой туындады, осыған байланысты, қойылған сұрақтарға байланысты, мынау рецензенттердің берген сілтемелеріне байланысты. Яғни бұл жалпы осындай жұмыстар, жалғыз осы жұмыс емес, осындай жұмыстар өзі бізге қазіргі таңда қажет пе, қажет емес пе деген ой туындайды да, бұлай жалпы үлкен. Мен айтар едім, әлбетте қажет, қажет емес, одан да қажет, бізде қазір очень востребованный дейді ғой, өте қажет дүние. Қажеттілік бір басқа да, маман дайындау, мамандарды оқыту, ол бір басқа. Осы тұрғыда мен Жанераның жұмы айтып отырмын, өте бір сондай бір жақсы жұмыс, керекті жұмыс, және қадырда керек бізге ондай жұмыстар арғырай жалғасу үшін. Сондықтан да мен ойлаймын, қазір бұл өзі ізденуші ретінде, докторант ретінде әбден пісіліп жетілген ғалым болатын, келешекті педагог болатын, осы өзінің саласының маманы болатын, майталма маманы болатын бір осындай келешектегі маман иесін көріп отырмын. Жалпы енді мінекей өмір өтеді, өмір кетеді, ағаш та қартаяды, адам да қартаяды, бәрі қартаяды. Бірақ оның бәрі сол қалу керек. Бұл жұмыстың неге мен жай ғана қара сөзбен айтып отырған жоқпын. Бұның экологиялық аспектілері де өте көп. Осы жұмысын ары қарай алып жалғастыратын болса, экологиялық тұрғыдан да қарастыру керек. Бізде экология десе әлгі бір жаман ластанған қоқыс-соқыс болмаса бір жаңағы қалдықтары өндірісінің қалған жерлерді зерттеп, соны мінекей экологиясы осындай екен деп дәлелдеп ақтер қаратер болып жатамыз. Негізінде экологияның барлығы осы таза аймақта, таза жерде, соның тазалығы қалай екен, оны ары қарай барысы қалай, динамикасы қалай, соның барлығын алдымен сол жақтан бастап, одан кейін барып, мынандай
әлгі антропогенді ластанған аймақтарға көшу керек қой деп ойлаймын. Осы тұрғыдан мінекей мынау осы жұмыстың ұтымдылығы бәрлік осындай өте керемет. Мынау екіншіден бұл жетекшілерінің де үлкен сіңірген еңбектері, өйткені зенушінің алдына талап қоя білуі, бағыт бере білуі, ғылыми жаңалығын анықтай білуі, цели задачи дейді ғой, қойып отырған мақсаты мен міндетін соларға соны толыққанды зерттеуші бәрін дәлелдеп берді. Бізге бүгін мен жұмысты өте жоғары деп бағалаймын және барлықтарыңызды за деп көтеруге шақырамын. Рахмет, Ашман Тоқтасынович. Ашман Тоқтасынович осы талай экологтарды тәрбиелеген адам, өзі де сол экология жағынан өте жақсы біледі, сондықтан өз мамандығында. Тағы құрметті кеңес мүшелері, бізден Мазаржанова Құралай, неден Мұқаржанова, мына Асадан келіп отыр, сондықтан сізді өз пікіріңізді білдіріңіз. Құрметті бүгінгі диссертациялық кеңестің төрағасы және кеңес мүшелері. Мына бүгін біздің Жанира Бекенованың ауқымды бір жаңағы тақырыпты көтеріп отыр диссертациялық жұмыс арқылы. Жаңағы диссертациялық жұмысының бастан аяғынан қарап шықтым. Негізі жаңа Бағила Жылысбаевна да айтып кетті, бұл жерде мысалы бірнеше мынау біздің ғалымдарымыздың зерттеген басқа да ағаш түрлері бар деді. Жаңа сол туралы бізде де жаңағы сұрақтар туындаған болатын. Тамаша жаңағы сол істеген жұмыстарын бәрін ашып сол жерде жазып көрсеткен. Мына жерде мен ойлаймын жаңағы бізде айтылып жатқан жақсы жаңа ұсыныстарға қосыламын. Алдағы уақытта да бұл зерттеуді талап ететін және зерттеуді ары қарай жалғастыратын жұмыс болып табылады. Енді бұл жаңағы мына орман алаңдары бағаны да айтып кеттік, бізде өзі 9-ші орындамыз топырақ жағдайы бойынша. Орман алаңдары 30 миллион гектардан алып жатыр. Ормандылығымыз жаңағы 5%. Енді бұған қарап отырсақ, жаңағы бізде бұл қандай жол болсын орман алаңдарын ұлғайтуымыз керек. Әрине, бұл бірінші кезекте өзіміздің эндемик түрлерді сақтап қалу және онымен қатар жаңа біз интродуцентті түрлерді әкеліп осы жерді жерсіндіру. Оны мысалы парк алаңдары болсын, мейлі мысалы жаңағы шет мемлекеттерде қала ормандары құрылып жатыр. Сондай жаңа ұсыныстар болатын болса, бұл жаңа симуляторларды қолдану үлкен бір жетістікке әкелетін еді. Сондықтан мен ойлаймын, бұл бір ауқымды жұмыс, өзектілігі де жоғары, маңызды. Алдағы уақытта да өзінің жалғасын ары қарай жалғастырады, табады деп ойлаймын. Және мен Жанераға үлкен рахмет айтамын осындай тақырып көтерген үшін. Сонымен қатар жетекшілеріне мен өте үлкен алғыс айтқым келеді, өйткені бұндай жұмыс істеген уақытта тек жақ істелінбейді бір адам. Жетекшілердің көмегімен, жаңағы нұсқауымен бірігіп атқарылатын жұмыстар. Сіздердің бәрлеріңізге сәттілік. Жаңағы өз жағымнан айтатыным, алдағы уақытта бұл жалғасын тапса деп ойлаймын. Рахмет сіздерге. Жаңағы Жанераның жұмысын мен өте жақсы деп бағалаймын. Сол қолдаймын. Және қолдауға жаңағы комиссия мүшелерін шақырамын. Енді өз ойым қолдаймын. Рахмет. Рахмет. Құралай Мұқаржанова. Тағы пікір білдіруші. Жеде Нұржан Серкович. Сіз өзіңіз өсімді қорғау маманды бойынша, бірақ мен есептеймін сізді орманшы деп. Сөз бергеніңізге. Құрметті диссертация мүшелері, қатысушылар. Әрине көтеріп отқан мәселе тақырып Жанира Бекенқызымен өте өзекті, жетекшілігімен таңдалған тақырып өте өзекті. Әрине мына Лелатау біз осы күзде НТС-тер болды, өздері мына НТС-теріне шақырған. Оларда проблема расымен мына жел сұлатпа, ормандары құлаған, сосын өрттер болып жатыр тау аймақтарында. Әлі Алатау эндемик шыршамыз, ол өзіміз деген өсетін эндемик шыршамыз, оны сақтап қалу керек және оны көбейту жолдарды, молайту жолдарды тақырып өте өзекті. Және Аманжол Ержанұлы айтып кеткендей, елбасының, президентіміздің бағдарламасы бар. 5 жылда 2 миллиард ағаш отырғызу керекпіз ормандық жерлерде және 15 миллион ағаш қалалық жерлерде. Оған енді Жанираның бір жұмыстары мен өсімдік реттеушілерді қорғау, ол өте өзекті мәселе. Өйткені қазіргі таңда біздің климат қатты резко континентальный климат дейді ғой,
көп жерде мына жасыл қаламызда да ағаштар отырса да көп ұстамай жатқан жағдайлар бар. Ол өйткені мына өсімдік реттеушілер көп қолданбайды. Топырағымыз тұзды, климатымыз өзгеріп жатырмыз. Құрғақшылық тоғына төзімді, құрғақшылыққа, тұзға төзімді ағаштарды отырғызу себептен осы әртүрлі өсімдік реттеушілерді қолдану өте зор болады. Яғни одан бөлек әртүрлі гидрогель, аквасорбент деген нәрселер бар. Оларды келешекте қолдануға болады тәжірибемен ойлаймын. Және осы тақырыптарда үлкен маман болсын деп, өйткені орман шаруашылықта орманшылар өте аз біз. Орманымыз аз, және ол мамандарды аздаймыз. Сондықтан осындай мамандарымыз көбейгеніміз қатарымызға қосылған өте мен қолдаймын. Осындай мамандар болса, әрқайсысы бір үлес қосып, орман деген мемлекет болуға тілектесіп. Рахмет. Рахмет сізге. Нұржан Серканұлы. Тағы сұраныстар бар ма? Жалпы жаңа маған Ерік Жарқасыныш, мен жерде бір негіз сөзіңіз ұнап қалды. Мен жерде мына симулятор, фидобактерин дедік қой, да? Ол негізінде қазір жаңа бірінші бір сіздің аузыңызда естіп отырмыз, ол қатты тұқымдарға байланысты екен, да? Недіге жаңадай сондайға арнап шығарған екенсіз. Мына жаңа айттық қой, жоңышқа дегенде. Осыған как раз біздің тұқымдар сәйкес келеді, орман тұқымдары. Сондықтан осы жұмыстар сіздің тең бөлімдер сіздің разылар болдыңызды. Міне мына жерде ғалымдар отыр, Сейфуллин университетінен келіп отырған, несінен келіп отырған соларды мысалы осы фитобактерин десіп, шынымен орман неге симулятор ретінде осы қолдану болады екен дұрыс. Тең бөлім мына разработчиктер өздері осы отыр. Енді тағы жаңадай нәр болмаса, сұраныс жоқ болса, келесі этапқа өтейік. Біздің келесі неміз, айтамыз дауыс беру. Дауыс беру үшін қазір ең алдымен біз үш есепші ретінде адамдар тағайындауымыз керек. Қандай ұсыныстар бар? Иә, мына жерде кімдер шығып кетсе, защит, сіз иә. Жетекші болады. Мына жерде мынандай ұсыныстар жоқ болса, онда бізден ұсыныстар бар бір. Міне, Мазажанов Құралай Мұқанұлы председатель болсаңыз, сосын Мұхамадиев Нұржан Серханұлы, бізде көп келмейді, сондықтан пайдаланып қалайық жұмысқа. И және Шораев Ерік Жарқасынұлы, осы не болсақ. Қазір былай да онлайн болады. Барлығыңызға жаңағыдай неге жіберілді советті? Онлайн қазір дауыс бересіз, дауыс бергенде ана жерде қазір өзіңіз шығарасыз, өзі фамилияңыз, и сол жерде үш не бар нұсқау. Сол бойынша өзіңіз дауыс бересіңдер. Соны мұқият дұрыстап қарап, біздің Құлан Мұқажан сізде бола ма? Құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, рецензенттер, дауыс берген кезде сіздерге WhatsApp группасы арқылы ссылка жіберіліп жатыр. Сол ссылқымен өтіп, төрт таңдаудың біреуін таңдасаңыздар, одан кейін шкала оценок көрсетілген, сол шкалаға сәйкес 0 мен 100 аралығында бағасын қойсаңыздар. Яғни әріптік буквенная немесе дәстүрлі баға жазып керегі жоқ. Тек 0 мен 100-дің аралығында. Яғни, мысалы, 85, 95, 98 деген сияқты санды жазасыз да жібересіз. Дауыс беруге Құрманкүл Төлеутайына мен шетелдік ғалымның қатыспауына байланысты олар дауыс бермейді. Жалпы 12 адамның 10-ы дауыс береді. 10 адамнан дауыс келіп түскеннен кейін дауыс беру жабылады. Дауыс беру жасырын түрде болғандықтан сіздердің жеке деректеріңіз жазылмайды, тек қана сіздердің таңдаған жауаптарыңыз ғана. Так, құрметті мүшелер, жаңа ресми резиденттер Боранбай Жұмағұл танытқан және Кебекбаев Аманжол Ержанов, сізде дауыс бересіз, сізге келген болар да, қараңызшы.
Бізге дауыс береміз ба? Бізге қазір. Диссовет деген топ ашылды. Келді. Келді, я. Сылқа келді. Я сол сылқымен дауыс беріңіз. Мен жеде бәрі жауық тұрды, ешім нетпе, бірақ өзіңіз неңізді сол фамилия тауып дауыс беріңіз. Фамилия жоқ, я не өзің неңізге дейін. Өзіңізден жеке шығады. Жеке шығады ғой. Дауыс беру бір реттік, қайтадан екі рет жіберіп керегі жоқ. Саған, тек қана саған. Қазір кім айтады сізге? Исламбек айтады қанша дауыс? Иә, ол Исламбек өзі біледі, тек қана біз ешкім білмейміз. Сіз жіберсеңіз болды. Не, қазір. Құрметті кеңесшілер, жаңа жұмысты тездетушін, сіз есепте беріңіз. Мұна папкаларда ішінде, папка ішінде аңдатпа бар. Со аңдатпаны қараңызшы, біз мен оқымай, бізде өздеріңіз не болса, соны түзетіп, сосын ғылыми хатшыға берсеңіз болды. Өздеріңіз жеке қандай не керек, енгізу керек, бір қателіктер болар сөздер, елі өзіңіз ойларыңыз болса. Құрметті рецензенттер, сіздер дауыс бердіңіздер ме? Он жауап келіп түсті, дауыс беру аяқталды. Не тапсырамыз. Сабақтар ма? Сол жұмада, ертең көріңіз ғой, жұмада аламыз ғой, мен айттым жұмада. Жұмадаймыз. Давай.
Давай, жақсы, асып қойыңдар. Болды сендер ғой, не жасқан, жақсы. Пандемия, пандемия. Ешқандай не болмыс. Асығыс керек жоқ. Қазір неткенше? Мына дауыс беру нәтижесін өзіміздің жаңа счетчик комиссия председателі Мазаржанова Құрылай Мұқажанына өзіңіз айтсаңыз. Комиссия төрағасы және комиссия мүшелері. Қазіргі таңда мынау комиссия есептеу комиссиясының мүшелерін жазып шығамын. Ол 10 адамнан тұрады. Диссертациялық кеңестің тұрақты құрамы 5 адам. 5 адамнан бекітілген. Сондай-ақ диссертациялық кеңестің уақытша құрамына қосымша дауыс беру құқығы мен диссертациялық зерттеу тақырыбына сәйкес 5 адам енгізілген. Жасырын дауыс беретін ресми резиденттер ол 2 және жасырын дауыс берген жаңа барлық адам комиссия мүшесі 10 саны. Философия доктор дәрежесін беруге 10 адам дауыс берді. Диссертацияны пысықтауға жіберу жаңа ол туралы жаңағы айтылмады. Қарсы пікір жоқ. Диссертацияны қайта жіберуге де сол сияқты. Философия доктор дәрежесін беруде бас тарту оғанда қарсы пікір жоқ. Жарамсыз бюллетендер саны жоқ. Қорғау бағасы 92%. Әріптік минус жаңа 3.67 өте жақсы деп бағаланды. Рахмет. Мына кеңес мүшелеріне, сізге жұмысыңа рахмет. Бүгінгі диссертантты құттықтаймыз жақсы нәтижемен. Құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, ресми рецензенттерім және менің осы жұмысым, ғылыми жұмысымдағы жетекшілеріме үлкен рахмет айтам. Осы жердегі барлық комиссия мүшелеріне сіздерге үлкен рахмет. Осындай қолдап жаңағы рецензенттерді сіздерге ерекше алғысымды білдіремін. Рахмет бәріңізге. Рахмет. Доктор Топтан, тағы бір минут жаңағыдай жетекшінің жіктелген белгілерін. Соны біз мына 6 пункт қаралған, соны біз қарап шықсақ.
Тез болсын, мен оқиын бірінші, сіз өзіңіз қайсын екен айтсаңыз болды. Бірінші, диссертация нәтижелерінің сипаттасы. Сипаты. Қандай не деп ойлайсыз? Бірде бір или бірде екі? Міне, бірінші, тиісті білім саласы үшін елеулі мәні бар міндеттер шешімі. Бірде екі, мен де ойлап тұрмын, бірде екі де дұрыс. Екінші, диссертациялық нәтижелерінің жаңашылығын деңгейі. Қандай деңгейдің жаңашылығы? Қандай ұсыныс бар? Екіде бір. Екіде бір. Так, үште, үшінші, да? Үште екі, да? Қана тұрған дұрыс. Диссертация тақырыбының жоспарлы зерттеуімен байланысы. Ол жерде уже байланыс бар, жаңа айтты ғой диссертация. Бар. Жоқ, мемлекет, немес, біздің өзіміз республика ретінде. Төрте екі, дұрыс. Бесінші, диссертацияның қолданбалы маңызы бар нәтижелер енгізу. Ну, жерде бесте екі, да? Не, салалық аумақтағы, дұрыс қой, бесте үш. Қалай, қарсы емесіз бе? Неге сен салалық қой, орманда етеді, иә. Және алтышы пункты, кеңінен қолдану қажет етеді. Алтыда бір, дұрыс. Ал, рахмет, десақты, андатпан жаңа бір-екі жерде жетті қой, бізе бір-екі жерде не берді. Ашқан, тоқтан сен үшін айтты қой. Я цел жаңағыдай редакция. Я. Я, не, так, мына өзгертеді сосын бір көрсе оны, оған қарсымыз жақсы. Енді құрметті кеңес мүшелері, мына барлығыңызды біздің қазақ мейрамымен, наурызбен басталды ғой, былай айтқанда сол мейраммен құттықтаймын. Бәрі аман сен болдыр, біріңізді осындай жақсылықта, аманда кездесейік.